إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله الله тағалаға мақтаулар пайғамбар мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламға салауаттар болсын иншалла. Бүгінгі сабағымызды иншалла Аллаһ тағала қаласа бір өзгеше форматта өткізуге әрекет жасаймыз. Алланың қалауыменен, Алланың мархаметіменен, Аллаға мақтаулар болсын. Өзгеше форматта дегеннен мағына не ол? Біздер өткенде Аллаһ тағалаға байланысты, ғалым ғұламаларға байланысты, ақидаға байланысты сабақ түсіргенде, сабақтар айтқан кезде, соның астына комментария дейді ғой, сол комментарияға келген 5 сұраққа байланысты. Комментарияда келген 5 сұраққа байланысты. Әлхамдулла сол сұрақтың болуын күттім. Өз басым, өз бойым сол сұрақ қашан беріледі екен, қоғамда ол сұрақ қашан талқыға түседі екен деген сияқты. Негізі талқыға түсіп те жатыр, өмірде болып та жатыр, бірақ Аллаһ тағала маған да бір сол сұрақтарды ұсынуын жаңағыдай күттік. Әлхамдулла ол сұрақтар келді. Жаңа үйден шығып жатқан кезде жаңа әйел бала шағам киініп жатсам, негізі сабаққа бүйтіп киінбейтін едім ғой, неге бұлай киініп жатсың деді. Мен айтып едім, Аллаһ тағала маған өзінің Құрани кәрімінің хақ кітап екендігін дәлелдеуіме мүмкіндік бергелі тұр. Ей Нұрсұлтан, тұр, бүгін тұр дағыны анау атеистердің, дінсіздердің, дін дұшпандарының қойып жатқан анау бір сұрақтарына бір барып жауап бер деу үшін мені Аллаһ тағала бүгін таңдады ғой деп айтып жатырмын да. Бір мен үшін бір өзгеше күн, мен үшін бір өзгеше бір дайындық деп. Ол қандай сұрақтар? Қоғамда жалпы айтқан кезде қазір білесіздер, пайғамбарымызға бұл шариғат келгеннен бері адамдар тарапынан өте көптеген сұрақтар қойылған. Мушриктер тарапынан сұрақтар қойылған, яхудилер тарапынан, христиандар тарапынан, түрлі-түрлі дінсіз атеистер тарапынан өте көптеген сұрақтар қойылған. Бірақ ислам діні бұл сұрақтардың ешқайсысына жауап бере алмай қалған емес. Мейлі ол діни сұрақтар болсын, мейлі ол дүниелік сұрақтар болсын, ислам діні ешқашан бұл сұрақтарға жауап бере алмай қалған емес. Себебі ол хақ дін, себебі ол Аллаһтың діні, себебі оған жауапты пайғамбар бермейді. Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам: "Уа ма янтиқу анил хава ин хуа илля вахий юха". Ол өз ойынан ештеңе айтпайды. Ол айтқан нәрсесінің барлығы Аллаһ тағала тарапынан келген не ғана болады? Ол вахий ғана болады. Бұл дінде пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның ешқандай ойы жоқ. Ислам дінінде Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның өзінің адами ешқандай ойы жоқ. Мынау былай былай болса, былай бола салсыншы, былай болса қайтеді екен деген ой жоқ бұл дінде. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам өзінің тіліменен не айтқан болса, денесіменен не көрсеткен болса, бұл Аллаһ тағала тарапынан келген уахидан басқа нәрсе емес. Сол Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламға көптеген сұрақтар келді. Діни сұрақтар, дүниелік сұрақтар, бірақ оның бәріне жауабы анық болды, жауабы берілді. Өйткені ол Аллаһ тағаланың діні болғандығы үшін. Енді бұл сұрақтарды күттім дегеннен мағына не? Өйткені қазір дәл сол заманнан бері бұл ислам дініне күресіп жатқан, ислам дінін жоқ қылғысы келіп жатқан әлемде өте көптеген топтар мен тайпалар бар. Жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам тарапынан өте көптеген сұрақтар мен ислам діні болғаннан кейін оған күрес болды. Мен айтам, әр жерде ислам дінін құртуға арналған қаражатпенен, ислам дінін құртуға арналған күш қуатты басқа дінге бағыттаса, ол дін 10 жыл өмір сүре алмаушы еді. Ол дін 10 жыл өмір сүре алмаушы еді. Субханалла, өмірде қанша-қанша миллиардтар мен қанша-қанша миллиондар, қанша-қанша күш қуаттар мен қанша-қанша системалар, қанша-қанша бағыттар исламды құрту үшін, исламның негізін құрту үшін, исламның қағидалары мен заңдылықтарын құрту үшін жұмыс жасайды. Ол 24 сағат жұмыс жасайды. Ол жылдар бойы жұмыс жасайды. Ол ғасырлар бойы, дәуірлер бойы. 1400 жыл өткен болса, 1400 жыл бойы ешқандай күн қалмай осы исламды құрту үшін жұмыс жасалып келе жатыр. Соны айтамын да, ореке, егер де ислам дініне құртуына арналған күш қуат басқа дінге бағытталса, ол 10 жыл өмір сүре алмаушы еді. Валлахи, 10 жыл өмір сүре алмаушы еді. Бірақ ислам діні хақ болғаннан кейін біз бұл Құранды түсірдік, және біз бұны өзіміз сақтаймыз деген Құранның аяты бар ғой, Алланың сөзі бар.
сол сөз хақ, ол қиямет қайымға шейін жалғаса береді, жалғаса береді. Уалау карихал кафирин деп Аллаһ Құранда. Мейлі кәпірлер оны жек көрсе де, мейлі жақсы көрсін, мейлі жаман көрсін, бұл дін жалғаса береді. Ана өткенде Құранды жақты ғой, неше түрлі жақты акциялар болды Еуропа мемлекеттерінде. Сол кезде мен бір сабақта айтқан тұғымыз. Жақсын, 1000 Құран жақсын, 10000 Құран жақсын, 1000000 Құран жақсын. Миллион Құран жақсын. Бүкіл әлемде Құран кітаптың бәрін жағып жіберсін. Бірақ ислам тоқтамайды. Қашан әлемдегі бүткіл Құранның бәрін жағып жіберіп, бүткіл Құранның бәрін білетін адамның бәрін өлтіріп тастаса да, бұл ислам тоқтамайды. Өйткені бұл Алланың хақ діні де. Субханалла. Бірақ десе де, бұл күрес баяғы заманнан бері келе жатыр. Міне сол ислам дінінің ішінен бір қате табу үшін, ислам дінінің ішінен бір айып табу үшін, Құраннан бір қате табу үшін, Құраннан бір айып табу үшін керек болса адамдардың көпшілігі осы өзі исламда болмаса да, өзі мұсылман болмаса да, өзі кәпір болса да, осы дінді оқыды, діни университеттерге барды. Қанша-қанша жерлерде кәпірлер, дінсіздер, қанша-қанша жерлерде ислам атымен университеттер ашты. Бірақ мақсат ол жерде ислам дінін дамыту емес. Ислам дінінің іші не іздеу? Айып кемшілік іздеу. Қанша-қанша жерлерде адамдар сол исламның ғұламаларының арасына кіріп, қанша-қанша былықтар ұйымдастырды. Бірақ бір қызығы, Аллаһ Құранда айтады. Олар Аллаға айла жасағысы келеді дейді. Бірақ Аллаһ Тағала олардың өздерінің айларына өздерін жаңағыдай алдайды дейді да. Яғни өздерінің айлалары өздеріне қарама-қарсы болады. Біреуге ор қазба, өзің түсесің деген біздің қазақтың сөзі бар ғой. Олар исламды құрту үшін, ор қазады исламды құрту үшін түрлі-түрлі айлар жасайды, бірақ сол айлалары өздерінің минусына әрдайым ойнап келген және ойнайды да ол жер. Мысалы, өткенде бір постымызда жаздық, мәселен, қазір мынау Палестинада болып жатқан оқиға. Мысалы, сол сионистер Палестинаны құртқысы келді. Бірақ әлем неге айналды? Әлем Палестинаға айналды. Баяғыда Палестинаның қазіргі заман, қазіргі қоғамдағы, қазіргі әлем, жер әлеміндегі Палестинаның туы баяғыда олай бар жерде жер білмейтін еді. Қандай екен білмейтін еді, білмейтін де едік бәзімізше. Бірақ қазір бүкіл әлем ол Палестина болды. Олар айла жасап оны құртқысы келді, түрлі-түрлі проблемалар создавать етіп, түрлі-түрлі жаңағындай ойын создавать етіп құртқысы келді. Бірақ Аллаһ әлемге олардың кім екендігін баяндап қойды деші. Осылай, Аллаһ Тағала өзінің дінін осылай жаяды. Кім ойлапты, Москваның төрінде бәленбай 1000 адам кететін мешіт болады деп? Кім ойлапты, Жапонияда мешіттер соғылады деп? Кім ойлапты, Кореяда мешіттер соғылады деп? Субханалла. Кім ойлапты, Қытайда мешіттер соғылады? Сондай. Жалпы, күрестің ішінде ислам дініне қарама-қайшылықтар, ислам дінін құрту үшін көптеген күрестер болады, бірақ оның ешқайсысында ислам жеңілген емес, біріншісі. Одан кейін қазіргі таңда барлығы айқайлап жүрген тәңіршілдер, тәңіршілдер деген бір тема болды ғой, мәселен. Тәңіршілдер дегенде бұл тенгризм, яғни шаманизм. Шаман бағытылай айтқанда сенімі, шамандық сенім, түрлі-түрлі рухтарға сену. Әр түрлі-түрлі нәрселердің, жануарлардың, талтастардың рухтарына сену шамандық. Кезіндегі монғолдар мен анау біздің бабаларымызбен сан ғасырлар бойы қақтығысқан, соқтығысқан монғолдар мен анау жаңа қалмақтардың діндері былай айтқан кезде. Өздерінің идеологиялы ойлары қазір мәселен елімізде сол бір талқыланып, бар жерде ойбай деп жүр ғой мәселен. Қарапайым халық не үшін оларға алданып қалып жатыр? Тәңір деген сөзі үшін. Өйткені қазақ халқы ғана емес, түріктілдес халықтар Құдай тәңір деп қолданады. Бір ұлы күш құдірет иесіне. Құдай тәңір деп қолданады. Бір ұлы күш құдірет иесіне. Сол үшінде мәселен қазіргі болған мынау шаманизмнің, тенгризмнің адамдары өздерінің сол тәңір деген сөзін пайдалану арқылы қазақ халқының кітаптарының ішінде, еңбектерінің ішінде не болмаса жырлардың, дастандардың ішіндегі тәңір деген терминдердің бар екендігін алға тартып, сол тәңірлік дінді қазақ халқы ұстанған деген нәрсені адамдарға жайып жүр. Бірақ ол бабаларымыздың кітаптарындағы тәңір деген сөзбен қазіргі анау шамандардың тенгризм деп айтып жатқан нәрсесінің екеуі аспан мен жерде айырмашылығы бар. Мен соларға бір сұрақ қойғым келетті. Сендердің құдайларың қандай құдай? Көрсетіңдерші бір. Осы уақытқа шейін бір сол тенгризмді ұстанып жатқан адам біздің құдайымыз деп біреуді көрсетті ма? Біреуді айтты ма?
Айта алмайды, көрсете алмайды. Неге? Өйткені сен интернетке кіріп, кітаптарды барлығын зерттеп, зерделеп қара, ол жерден тура бір не монғолдардың, не анау жаңағыдай баяғыда бабаларымыз соғысқан қанша-қанша қалмақтардың бір нәрселерді ұстап алып жүгіріп жүргенін ғана көресің. Қазақтың зиялыларына ешқандай қатысы жоқ екендігін білесің. Тәңіризм бұл қазір проблема сияқты көрініп жатыр адамдардың ойында. Ол проблема емес негіз. Ол проблема емес. Проблема емес болуы және бұның ешқандай қауіпінің жоқ екендігін бірнеше жолмен білдірсе болады. Біріншіден, оның дін емес екендігі. Ол әшейін сенім. Ол ешқандай дін емес. Оның не бастаушы жоқ, не құрастырушы жоқ, не қағидалары мен заңдылықтары жоқ. Екінші, қазақ халқы оны бәрібір қабылдамайды. Неге? Өйткені қазақ халқының, осы Орта Азия қазақ халқының, қазақ халқына пайдасы тиген адамдардың тәңіризмді ұстаған ешқайсысы жоқ. Не қазақ халқының халық болуына, ел болуына, жер болуына пайдасы тиген бабаларымыз бар емес пе? Шаң мыңнан жыл мақтанып жүретін, аттарын атып, бала-шағаларымызға, немерелерімізге аттарын қойып жүретін бабаларымыздың ешқайсысы бұл сенімде болған жоқ. Яғни олардың бір орысшалап айтқан кезде достойный бір несі жоқ. Қазақ халқына пайдасы тиген бабасы жоқ. Бабаларының барлығы сол анау монғолдар, анау қалмақтар, сол бір тараптан келуі мүмкін. Ол да болса аттары белгілі емес, беттеріне маска киіп алып, жаңағы жын ойнақ, жындармен сыйластаған бір адамдар ғана. Үшіншісі, олардың ұстанымдары ғылым біліммен ешқандай бір ұштаспайды. Ғылым біліммен олардың жолдарының хақ екендігін дәлелдей алмайды. Олар тек рух, анау рух дейді, мынау рух дейді, жаңағыдай жындардың связьдары ұстағаннан содан бір өздерін ләззат алады. Солай ғана өздерін бір дәлелдегісі келеді, бірақ ешқандай ғылыми, кәдімгі физика, химия, астрономия, биологиялық бір ғылыми несі жоқ, ұштасатын бір байланыстары жоқ. Жалпы айтқанда сол үшін бір қатты бір не емес, бірақ енді қазір ойбай деп бәрі айқай шу шығып жүр. Бұл халықты жаңа алдап жатқан олардың бір ғана ключі бар. Ол не? Бабаларымыздың кітаптарының ішіндегі тәңір деген сөз. Бірақ ол бабаларымыз қолданған тәңір деген сөз олардың айтып жатқан құдайлар емес ешқашан. Оны біз бәріміз білеміз. Қалай? Ол адамның мұсылман болып өз кітабында исламға қатысты бірнеше түрлі жаңа сөздік терминдерді қолданғандығынан ақ білеміз. Мысалы, кел балалар оқылық деген еңбекті кім жазған? Ибрай Алтынсарин. Бір Аллаға сиініп, бір Құдайға сиініп, кел балалар оқылық оқыс. Яғни сол кісінің әліппесі бар. Кәдімгі қазақ жаңа несіне жазылған жаңа кітабында оның ішінде талай исламға қатысты терминдер қолданған. Абай өзінің қара сөздерінің ішінде исламға қатысты қанша ғана термин қолданған. Шәкәрім өзінің айтпай-ақ қойсақ болады. Біз бұл жайында бір видео түсіргенбіз, кезінде бұл жайында біз видео түсіргенбіз. Бабаларымыз, хандарымыз, билеріміз, датқаларымыз оның ешқайсысы исламнан ұзақ емес. Сол үшін бұл тәңіризм мен қазіргі таңда олардың қауіп қатер қылып, одан шошып, олардың қазір айналысатын бір нәрсесі бар. Ол не? Имамдардың, ұстаздардың қателігін іздеуден басқа нәрсесі жоқ. Имамдар қай жерде қателеседі екен, қай жерде бір ошибка жібереді екен, соны бар ұстап ал, деп адамдардың арасында айқайлағаннан басқа істеп жатқан ешқандай нәрсе жоқ. Өзінің дін екендігі, өзінің қағида екендігі, өзінің шынымен хақ дін екендігін дәлелдеп ғылыми зерттеп жатқан ешқайсысы жоқ. Жақсы. Неге бұл нәрсені қозғап отырмын? Өйткені бұл уақыттарда бұдан кейін бұлардан да қауіпті нелер пайда болады. Толқын келеді. Қазір мәселен кезінде мысалы уахабилер пайда болды, одан кейін ортада уже сопылар кішкене бір пайда болды, содан кейін қазір тәңірлік деген нәрсе пайда болды. Енді бұдан кейін жайлап, бұдан кейін келетін толқын, бәлкім бұдан кейінгі келетін лезде толқын не болмаса, біраз уақыттан кейін келетін бір үлкен толқын бар. Бұл толқын бұлардың алдындағы толқындардың бәрінен қауіпті. Қауіптілігі. Олар философияның негізінде қалыптасқан түрлі-түрлі ғылым біліммен сөйлейтін болады. Философияның, яғни бүкіл ғылымның атасы ғой, философия, философиядан тарайды бүкіл бар нәрселер. Міне сол ғылым білімнің негізі, оның астрономия бар, биология бар, анатомия бар, география бар, физика бар, химия бар. Сол ғылым біліммен, бұлардың тілдері сол ғылым біліммен де сөйлейді. Бірақ бұлардың іштерінде дінсіз болған ислам дінін жаман көретін адамдар өздерінің сол философиялық дәлелдерін, ғылым білімімен алған дәлелдерін дәлел келтіру арқылы ислам дінінің дұрыс емес екендігін адамдарға айтқысы келеді. Бұл топ қауіпті. Бұны атеизм дейді.
кезінде болған, СССР-дің уақытына біраз кіргізуге әрекет жасады. Қазіргі таңда өмірде мұсылмандардан басқа діндердің біразын жеңіп болды бұлар. Европада христиандар мен христиандардың бәрі тасталған шығарып болды. Христиандардың поптарының бәрі айқайлап жатыр, кәні шіркеуде кім қалды? Кім қалды шіркеуде? Ешкім қалған жоқ шығар. Бабулялар мен дедушкалар қалды. Бабушкалар мен дедушкалар. Қартайғандар, жастар ешқайсы қалған жоқ. Неге? Өйткені ол қоғамды бұл атеистік барып тасталған шығарып тастады. Оған төтеп бере алған жоқ. Төтеп бере алмауының себебі не? Төтеп бере алмау себебі олардың негіздері болған кітаптарындағы өзгерістердің көп болуы. Кітаптарындағы қарама-қайшылықтардың көп болуы. Кітаптарындағы ғылым білімге сай емес болған мағлұматтар. Ал яхудилерді білеміз, саны өте аз. Бұлардың қазіргі өздерінің елдерінде, елдері демекші, өздері жүрген жерінің өзінде олардың діндарлары мен дінсіздер екеу-екі бөлек. Діндарлары мен дінсіздер бір-бірін жақсы көрмейді. Дінсіздер, сионистер не істеп жатқан қазір бүкіл әлем біледі. Просто өмірге бір өздерінің талмудтарын, өздерінің кітаптарын көрсеткен сияқты болып көрінеді, бірақ онымен жүрмейді. Жалпы айтқан кезде христиан діні мен яхуд дінінің жүретін адамдар, мысалы христиандардың саны көп деп айтамыз ғой өмірде. Бәленбай миллиард адам бар дейміз. Олай ойламаңыз. Ол просто христиан елдері деп аталады. Бірақ оның ішінде қанша-қанша миллиондаған адамдар ол дінге мүлде не қылмайды? Сенбейді. Дәл осы система бұл мұсылмандардың елдеріне де келе жатыр. Мұсылмандардың елдеріне келген бұл баяғыда, орта ғасырларда келген, орта ғасырларда біздің ғұламаларымыз бұлармен тасталған шығар, қайтып жауап тастаған. Келген тасталған шығар, қайтып жауап тастаған. Өйткені ислам дінінің басқа діннен ерекшелігі, ислам діні ешқашан ғылым, біліммен қарама-қайшы келмейді. Ислам дінінің заңдылықтары, Құран, хадис, ислам дінінің шариғатының ешқайсысы ғылым, білімге ешқашан қарама-қайшы келмейді. Жақсы ма? Сол үшін бұл ойланбай, қорқпай дамыған адам мен сөйлесе алады. Ойланбай, қорқпай жаңында дамыған адам мен сөйлесе алады. Неге қазіргі таңда мұсылмандарды қалып кеткен, ескішелік деген нәрселер айтады? Бұл исламда емес мәселе. Бұл мұсылмандарда мәселе. Ислам ескі дін емес, бірақ мұсылмандар өздерінің діни білімдерінде саяз болуы нәтижесінде, дүниелік білімдерінде саяз болуы нәтижесінде әлемге исламды ескіше қылып көрсетіп қойған. Физика, химия, биологиямен айналыспайды. Сол үшін оның діні ескі деп ойлайды. Діни білімді де алмайды. Сол үшін бұл қойшы біреудің артынан жүре береді деп ойлайды. Ислам емес мәселе. Исламда өмір сүріп жүрген кімдерде? Мұсылмандарда. Бірақ альхамдулилла қазіргі таңда қайтадан жаңағыдай әлемде бір өте қайтадан бір серпіліс болды. Мұсылмандар қазір әжептәуір дәрежеге жетті. Мейлі ол ғылым білімде болсын, мейлі ол діни білімде болсын, мейлі ол дүниелік білімде болсын, мейлі ол әлемдік деңгейдегі мемлекеттердің аралығында болсын, мұсылмандар қайтадан өзінің қалпына келіп отыр. Иә, ортада біраз уақыт бойы, мысалы кеше СССР-дің қол астына қанша-қанша мемлекеттер, қанша-қанша мұсылмандар кіріп кетті. Мысалы оның ішінде біз де бармыз, өзбектер бар, тәжіктер бар, қырғыздар бар, қанша әлі шығалған жоқ. Мысалы ше, қанша әлі егеменін алып шығалған жоқ. Ал олар өзінің қол астындағы мұсылмандардың барлығын білімдендірді ме? Білімдендірген жоқ. Олардың қолдарындағы мал дүниесін бәрін жинап алып, оларға бір ешқандай білім бермесін, өздерінің дінсіз идеологиясын таратқаннан басқа ештеңе жасаған жоқ. Ана жақта Англия барып, ана жағындағы Индияны болсын, Пакистанды болсын, Бангладешпен оның бәрін басты. Ана жақта Франция барып, ана жақта Африка мемлекеттерінің солтүстік аймақтарының бәрін, Италия барып қаншауын басты. Жалпы айтқан кезде сол басулардың нәтижесінде мұсылмандардың ғылым, білімге деген талпыныстары, қуаттары, олардың қайнар көздерінің бәрі жоқ болып, ғалым ғұламаларының бәрі біздің зиялыларымызды қалай өлтірді? Қалай халық жауы болды? Дәл солай бәрін қиратты да, ортада бір 100-150 жыл бойы мұсылмандар ғылым білімнен діни болсын, дүниелік болсын өте төменде қалып қойды. Бірақ альхамдулилла заман өзгереді екен, 100 жылда, 50 жылда ел жаңа демекші қайтадан бұл нәрсе қайтып қалпына келіп жатыр. Енді бұл не үшін бүгін қозғалды? Өйткені мен қуандым осы кісінің сол сұрақтарды қойғандығына. Елімізде де сондай адамдар келіпті ғой. Елімізде де сондай нәрсе талқыланатын кез келіпті ғой деп имамдар мен ұстаздарға айтарым, жалпы айтқан кезде қазір уже халықты баяғыдай түрлі-түрлі оқиғалар, жаңағындай аңыз әңгімелер айтып халықты алдай алмайсыз. Халық ол қазір баяғыдай не емес, молда кездесігі дұрыс деп кете беретін халық емес. Сол үшін уже біздер жоғары деңгейге көтерілуіміз керек, білім ғылымға байланысты.
діни және дүниелік ғылым білімге байланысты жоғары деңгейге көтерілетін уақыт келді. Неге? Өйткені халықтың ішіне қойылған мынау сұрақтан да оны білсе болады. Қазір қоғамда сол жаңағы тәңіршілдерден кейін келейін деп тұрған біздегі сол атеистік бағыттағы дінсіздік, құдайсыздық бағыттағы түрлі-түрлі сол ислам дінінің ішіндегі қателіктер деген сияқты тақырыптарды қозғау арқылы мұсылмандардың сенімдеріне шабуыл жасалатын жай уақыттар келді. Бірақ мұсылмандар бұдан қорқпайды. Қорққан да емес, қорқпайды да, қиямет қайымға шейін естемейді, иншалла қорқпайды. Сұрақ қалай болды? Бес сұрақ қойылған тақырыпта. Ол сұрақтың бірі былай басталады. Біз сабақ өткенбіз, сабақтың астына комментарий жазылған. Сол комментарий не еді? Сол мықты ғалымдарыңыз дейді. Біз ғалымдар туралы айттық қой, біз ешкімді шетте қалмағанбыз, бәріне жауап бергенбіз, ондай мында. Сол мықты ғалымдарыңыз дейді. Жер шар екенін неге дәлелдеп бермеген ендеше? Жер қазір шар, дұрыс па? Домалақ шар. Жер шары деп атаймыз. Домалақ екенін қазір бәрі біледі ғой дейді. Егер де сенің сол дінің мықты болса, Құраның мықты болса, неге Құранда ол жердің шар екендігі туралы айтпаған? Бәлкім Құранда не деп айтқан? Құранда жер кілем секілді плоский деп тұр ғой дейді. Құранда осындай аят бар. Құранда біз жерді теп-тегіс, тегіс қылып жайып қойдық дейді. Плоский деп жайып қойдық дейді мысалы. Осындай аят бар дейді. Ал егер де бұл аят осылай алатын болса, онда ол Құрандағы бұл ғылым білімге ол қарама-қайшы ғой дейді. Құрандағы ғылымға қарама-қайшы нәрселерді неге айтпай кетесіңдер? Айтпайсыңдар ма? Мысалы, Құранда аят бар. Орысшасын білемін деп жазып қойыпты. Бұл деген сөз аспандағы құлап бара жатқан жұлдызбен ант деп деген сөз дейді. Аспандағы құлап бара жатқан жұлдызға ант деген Құрандағы аят бар ғой дейді. Енді сол жерде қандай қате бар дейсіз ғой? Жұлдыз құламайды дейді. Жұлдыз құламайды. Ол ана аспанда біз құлап көріп жатқан, құлап жатқан нәрселер, ол метеориттер мен астероидтар біздің атмосфераға кіріп, жарқ етіп, жанып кеткен. Біз соны жұлдыз құлады деп жүреміз дейді. Сенің Құранда жұлдыз құлады деп айтатын болсаң, біз көріп жатқан, құлап жатқан нәрсе, сол жұлдыз деп айтатын болсаң, онда біліп қойғын, ол жұлдыз емес. Ол не? Ол астероидтар мен метеориттер, что оны аспаннан құлаған кезде, озон қабатына кіргенде, озон қабатындағы қысымнан ол шыдай алмастан жанып, ұзақтан көрген кезде жарқ етіп, жұлдыз сөнді, жұлдыз ақты, жұлдыз ұшты деп жүрген әңгімелерің ғой сендердің дейді. Жұлдыз деген ол біздің күн. Жұлдыз деген ол біздің күн. Жұлдыз құласа не болатынын енді елестетіп көр өзің дейді. Күн бізге жақын ең жұлдыз. Жұлдыз сол күн құласа не болатынын енді елестетіп көр дейді. Ол құламайды дейді. Ол бірінші. Енді тағы да бір қателік. Екіншісі, ай мен күн аспанда бірін-бірін қуып жетпейді дейді. Ол никах бір-бірін қуып жете алмайды ғой дейді. Бұрынғы адамдарға жерден қарағанда солай көрінген ғой. Күн қайда, ай қайда? Бұны не үшін айтқан дейді. Не керек бар? Ай мен ай күнді қуып жетпейді. Күн шығады, ай кетеді. Күн шығады, ай. Бір-бірін қуып жетпейтіні анық қой. Не үшін бұны істеген? Не үшін бұны айтқан дейді. Сосын айтады. Үшінші қателік тағы да. Құранда Зұлқарнайынның оқиғасы бар дейді. Зұлқарнайын күн бататын жерге жеткенде күн лай суға бататынын көрді дейді. Осылай Құранда жазылған. Сосын неге олай қате жазылған деп сұраса, Зұлқарнайынға солай көрініп қапты деп жауап береді шейхтарың дейді. Яғни Зұлқарнайынның Құран несі бар? Кахф сүресінің оқиғасы бар. Ол жерде не? Зұлқарнайын күн бататын жерге жеткен кезде күн балшық, саз балшықтағы қайнаған суға батып кеткенін көрді деген не бар? Аят бар. Егер де сен олай айтатын болсаң, біз күннің олай батпай жатқандығын көріп жатырмыз. Значит, Құран не айтып жатыр? Саған қате ертегі айтып жатыр дейді. Енді Құрандағы қателікте бірдеңе қылып жауап жасау керек қой. Мысалы, Мәриямның әкесінің аты кім? Имран деп жазылған. Мәриямның әкесінің аты Имран деп жазылған. Бірақ Имран негізі басқа Мәриямның әкесі. Мусаның қарындасы болған, соның әкесі ол дейді. Ал ана Мәриямның әкесінің есімі Юсуф, Имран емес. Екі Мәриям шатасып кеткен. Сендер келесіңдер де Мәриямды кім дейсіңдер? Имранның қызы деп айтасыңдар. Құранда бірнеше жерде сөйтіп айтқан. Негізі Мәриям ол емес. Мәриям деген ол Мусаның қарындасы болған Мәриям деген. Ал сендердің Құрандарың Мәриямды Имранның қызы деп айтып жүр. Жалпы осы сияқты бес сұрақ қойған. Маған өте қатты ұнаған. Сіздер тарапынан қойылмаған сұрақтар ғой негізі көпшілік
мына ана кісіге, егер де бұл кісі шынымен діннің жанашыры болып, осы сұрақтарды адамдарға қойып, адамдардың миын аштырып жатқан адамдарды көргеннен жанашып қойып жатқан болса, Алла разы болсын деп айтамыз. Алла мәртебеңіз биік қылсын, Алла разы болсын, уайымдамаңыз, иншалла бұның әрқайсысына біз толық жауабымызды береміз. Ал егер де бұл адам атеист болып, дінсіз болып, қирату үшін, бұзу үшін өзінше бір сұрақтар қойып жатқан болса, оған да Алла тағала хидаят берсін дейміз. Алла тағала хидаят берсін, біз бұған жауап береміз және осы сұрақ қойғаны үшін сізге рахмет айтамыз. Бұл сұрақтарды қоймасаңыз, бір адам бұл сұрақтарға жауап бермесе, онда отырыстарда бұл сұрақтар қойған кезде қаншадан қанша адамдар, шынымен не, дұрыс айтады, бұл негізі мен білген едім мен оны дұрыс емес екендігін деп, қанша-қанша адамның шайтанның артынан ілесіп, кәпір болып кетуіне ықпалын тигізетін еді. Және менің қуанған нәрсем, Аллах тағала әйтеуір біздерді де, біз осы өзінің бір шариғатының, өзінің бір дінінің бір бұрышында бір нәрселерді айтуымызға мүмкіндік беріп жатыр екен. Аллах тағалаға сол үшін біз мақтау мадақтар айтамыз. Енді біз осы сұрақтар барысында, бұл біздің кіріспеміз, осы сұрақтарға не істейміз? Иншалла қазір жауап беруге әрекет жасаймыз. Жақсы. Бұл сұрақтарға кіруден алдын айтып кетілетін екі нәрсе бар. Бұл сұрақтарға жауап беруден алдын айтылатын екі нәрсе бар. Біріншісі, пайғамбарлардың мұғжизасы жайында. Әрқандай қауымға біз пайғамбарлар келгендігін білеміз. Пайғамбарлар келгендігін, оны біз ғана емес мойындайтын. Мұсылмандар да, христиандар да, яхудилер де, керек болса буддист, буддалардың, имасаны, хришнейт, индиялық діндер. Сол діндердің де өздерінде ондай нелері бар, ондай системалары бар. Жалпы әлемде, мысалы, жер шарында 8 миллиард адам өмір сүріп жататын болса, соның 90% бір күш құдіреттің бар екендігіне сенеді. 90% бір күш әлемді басқарып тұрған күш құдіреттің бар екендігіне сенеді. Бірақ сол 90% әрқайсысы өзінің сол басқарып тұрған күш құдіреттің қандай екендігінде ойлар әрқалай. Бірақ барлығының келісетін нүктесі ол не? Әлемнен тыс сол әлемді басқаратын біреу бар. Ол әлемнен тыс сол әлемді басқаратын біреу бар екендігін. Ал қалған бір 10% бар атеистер, олар әлемнен тыс ешкім жоқ. Ол әлем өзінен өзі пайда болған, өзінен өзі жоқ болады дейді болды. Атеистер. Бірақ 80%, 90% адам әлемді басқаратын бір өте үлкен күштің бар екенін айтады. Бірақ ол күшті әрқайсы әр түрлі түсінікпен қабылдайды. Мұсылмандар бір түсінікпен қабылдайды, христиандар бір түсінікпен қабылдайды, буддистер бір түсінікпен қабылдайды, гректер бір түсінікпен қабылдайды, индуизм дініндегілер өз алдына әр түрлі түсінікпен қабылдайды. Біздің бұл жердегі ортақ болып жатқан нүктеміз ол не? Сол күштің бар екендігі. Сол күштің бар екендігі. Енді сол күшті бар екендігін білдіретін, не болмаса сол күштің бар екендігін растайтын пайғамбарлардың бар болғандығын сол 90%-ның өте көп пайызы, сол 90%-ның өзінің 85% оны мойындайды. Мысалы, христиандар да пайғамбарлар келтіріп айтады, яхудилер де пайғамбарлар келтіріп айтады, мұсылмандар да пайғамбарлар келтіріп айтады, буддистер де, немесе индуизм дініндегілер де сол Құдай тарапынан бір соның сөзін жеткізетін біреу келді деп не істейді? Ол айтады. Яғни өмірде сол үлкен күш тарапынан жіберілген адамдардың бар екендігін көптеген адамдар мойындайды. Әлемде көпшілік адам солай сенеді, солай өмір сүреді. Бірақ әрқайсының сенімдері әрқалай, әрқайсы сенімдері әрқалай. Енді сол келген адамдар, сол күшті тарапынан жіберілген адамдарда сол күштің кім екендігін дәлелдейтін бір нәрселердің бар екендігін тағы да мойындайды. Оны шариғатта не деп айтады? Мұғжиза деп атайды. Яғни бір пайғамбар келді. Бәріміз, мен, христиан, яхуди, бәріміз мойындайтын нәрсені айтайын сізге. Бір пайғамбар келді, мойындаймын. Ол пайғамбардың, пайғамбар екенінің дәлелдейтін нәрсе болу керек қой негіз. Бәріміз болу керек деп бір ауызын айтамыз. Және ол нәрселердің не екендігінде бәріміз бір ауызын айтамыз. Ол не? Біз істей алмайтын нәрселерді істеп көрсетулері. Қарапайым өмірде жүзеге аспайтын, қарапайым адамдар істей алмайтын нәрселерді істеп көрсетулері, чтобы солардың не екенін дәлелдейді. Пайғамбар екендігін дәлелдейді. Шариғатта оны не деп айтады? Шариғатта оны мұғжиза дейді. Не ол мұғжиза деген? Бір пайғамбар өзінің сол сырттағы тұрған өте үлкен күш қуаттан келгендігін дәлелдеу үшін адамдардың арасында сол күш қуат берген күш қуатпен бір нәрселерді көрсету. Соны мұғжиза дейді. Мысалы Муса алейхиссаламның қолында аса таяғының не болуы? Жылан болуы. Муса алейхиссаламның Қызыл теңізді барып жаруы
ол не? Қызыл теңіз екіге бір жарған екіге айырылуы. Не болмаса Салих алейхиссаламның үлкен тасты түйеге айналдыруы. Не болмаса Иса алейхиссаламның өлген адамды тірілтуі, көз көр адамның көзін көрсетуі. Мұсылмандар, христиандар, яхудилер бәрі мойындай ма? Бір ауыздан бәріміз мойындаймыз. Яғни пайғамбарларда не болған? Пайғамбар екен дәлелдейтін мұғжиза болған. Енді осы жерде сұрақ туындайды. Бұл пайғамбарлардың мұғжизалары мәңгі бақиға қалады ма? Жоқ әлде сол пайғамбармен жоқ болып кетеді ма? Мысалы Муса алейхиссалам ағашын қазір мен тауып алсам, барып Қызыл теңіз барып ұрсам, Қызыл теңіз тағы да айырылады ма екке? Жоқ, айырылмайды ма? Айырылмайды. Себебі өйткені ол жердегі ағаш ұрылған кездегі екке оның бөлінуі Мұсаның пайғамбар екендігін дәлелдеу үшін керек болды. Ал қазір ағаш ұрылған кезде ол теңіз екке айырылуы не үшін керек? Өйткені мен кім емеспін мен? Пайғамбар емеспін. Мен болса Сүлейменнің жүзігін тауып алсам, жындардың бәрін басқара аламын ба мен қазір? Жоқ. Сол сияқты пайғамбарлардың мұғжизасы мәңгіге қалу керек па? Жоқ, сол пайғамбарлармен жоқ бола ма? Жауап не? Пайғамбарлармен жоқ болады. Сұрақ, барлық пайғамбарда осындай ма? Жауап жоқ. Кімде олай емес? Тоқтайды, осы жерде нүкте келеді. Осы жерде мұсылмандар енді осы жерде былай дейді. Біз мұсылмандар ең соңғы пайғамбар ретінде кімді қабылдаймыз? Мұхаммед саллаллаху алейхи саламды қабылдаймыз. Және Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның одан алдыңғы пайғамбарларда не айырмашылығы бар? Өйткені одан алдыңғы пайғамбарлардың барлығы уақытша миссия орындаған. Уақытша миссия орындаған. Мысалы, Муса алейхиссалам Фирауынның қол астынан яхудилерді шығарып кету керек болған. Деген сияқты несі бар әрқайсының? Уақытша миссиялары бар. Және сол пайғамбар қайтыс болғаннан кейін не сол пайғамбардың ісінің бәрі тоқтайды? Не болмаса сол пайғамбардың артынан оның ағасы, інісі, туған туысқан, не болмаса сол бір жан-жақтағы бір пайғамбар соның жұмысын әрмен қарай не істейді? Жалғастырады. Осылайша оның пайғамбарлығы жалғасып келеді. Бұл система Иса алейхиссалам дүниеден көтерілгенге дейін бар болған. Иса алейхиссалам дүниеден көтерілгенге дейінгі уақыт аралығында әлемде әр жерде бірнеше пайғамбарлар бір-бірімен араласып жүріп адамдарға дінді жайған. Қашан Аллах тағала Иса алейхиссаламды әлемнен көтерген? Иса алейхиссалам біз не дейміз? Өлді деп айтпаймыз. Иса алейхиссалам өлмеген. Және бізді айтамыз о нәрсені Иса алейхиссалам өлмеген деп. Христиандар да айтады Иса алейхиссалам өлмеген деп. Неге? Өйткені христиандар Иса алейхиссалам өлді деп айтса, кімді өлтіріп алады олар? Құдайын өлтіріп алады. Ал Құдайын өлдірген деген оларға ешқандай не керек емес. Қалай олардың Құдайы өледі? Сол үшін олардың дәті бармайды. Бір ауыздан Иса алейхиссалам біздің де алдымызда өлмеген, олардың да алдында өлмеген. Біздің алдымызда өлмеген деген Аллах тағала Құран-ы Кәрімде оның біз Иса алейхиссаламды көтердік деген аяты олардың алдында өлмеген ақыл дәлел. Өлтіретін болса құдайлар өліп қалады. Жақсы ма? Яғни сол Иса алейхиссалам әлемнен кеткеннен кейін арада 500 жылдай уақыт бойы әлемде пайғамбарлар болмаған. 500 жылдай уақыт әлемде пайғамбарлар болмаған. Осы арада бүткіл былықтар пайда болады. Шайтан 500 жыл өзінің системасын құрады, 500 жыл өзінің әскерімен, адамдармен, жындардан болған әскерлері кәпірлердің жолыменен әлемде түрлі-түрлі былықпайларды қылып, былай айтқаныңыз, ең бұзғыншылықтың шегіне жетеді. Әлем тарс етіп жарылайын деп тұрған кезде Аллах тағала 611 жылы пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламды кім деп қабылдайды? Пайғамбарды қабылдайды. Ол пайғамбар болып келеді. Келгеннен кейін ол өзінің пайғамбар екенін дәлелдейтін оның қолында мұғжизалар болады. Тура алдыңғы пайғамбарлардың қолында болған сияқты. Мысалы айдың жарылуы, қолдың арасынан судың шығуы, жердегі ағаштың келіп, жерді жыртып келіп оған пайғамбар болып сәлем беруі, жан-жақтағы талдар, ағаштар оған сәлем беруі, осы сияқты мұғжизалар болды. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның миссиясы мен алдыңғы пайғамбарлардың миссиясының арасында тағы бір айырмашылық бар. Алдыңғы миссиялардың барлығы сол пайғамбар кетуімен тоқтайды. Бірақ пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи салам қиямет қайымға шейін қанша жыл болатын болса, соның бәріне оның пайғамбарлығы қалу керек болады. Ондай болса, мысалы мен 2024-те тұрмын. Егер де мен 611 болатын болсам, мысалы 620-да болсам, мен нені көретінім? Мен Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның көрсетіп жатқан мұғжизатын көретін едім. Сонда мен дінді қабылдау маған не болатын еді? Оңай болатын еді. Бірақ менде қазір ол не?
ол возможен жоқ. Онда менде желеу болуы мүмкін. Не деген? Мен пайғамбардың мұғжизасын көрген жоқпын. Оның пайғамбар екенін қайдан білемін? Деген менде не болады? Сұрақ болу керек еді. Сол үшін Алла субхана тағала бұл пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға басқа пайғамбарларға берген мұғжизаны берумен бірге тағы да бір мұғжиза беру керек болды. Ол мұғжиза одан кейінгі 500 жылдан кейінгі, 1000 жылдан кейінгі, 1,5 жылдан кейінгі келген адам көру керек оны көзімен. Көріп, иә, ол Мұхаммед шынымен пайғамбар деп ол сену керек. Айтпасам, Аллаһ тағаланың әділдігі болмай қалатын еді. Мен айтатын едім ғой, мен 620-да келген кезімде көретінімді иман келтіредім. 2024-те келдім, не көрем? Жоқ, ол Мұхаммед қайтыс болып кеткен деп айтпауым үшін Аллаһ тағала Мұхаммед саллаллаһу алейхи саламға мыңдаған жылдар бойы жалғасатын бір мұғжиза беру керек болды. Ол не болды? Ол Құран болды. Қараңыз, қалай кетіп жатыр система. Ол мұғжиза Құран болды. Тек Құранның мұғжизалығы не жағынан болады? Құранның мұғжизалығы бірнеше жағынан болады, мұғжизалығы бар. Араб тілі грамматика жағынан, балаға фасахат жағынан, және Құранның ішіндегі сандары жағынан, аяттары жағынан, түрлі-түрлі жағынан бұның несі бар? Мұғжизасы бар. Бірақ бұның ішіндегі ең үлкен мұғжизалық көрініс ғылым білім жағынан. Құран-ы Кәрімдегі адам баласы дами берген сайын ашылатын ғылым білімнің негіздерінің бар болуы менен бұл мұғжиза болып қалды. Иә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам қазір жоқ. Бірақ пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның айтқан нәрселері бар қазір. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның жүрген нәрселері бар қазір. Егер де ол Мұхаммед саллаллаху алейхи салам сіздер айтып жатқандай өтірікші болса, сіздер айтып жатқандай жалған болса, сіздер айтып жатқандай атсталы біреу болса, оның жазып кеткен еңбегі осыдан 1300 жыл алдын қате болып шығу керек еді. Неге? Өйткені әр заманда жазылған еңбек арадан 100 жыл өткеннен кейін ол ескіреді. Мысалы, 500-ші жылғы ғылым білім мен 600-ші жылғы ғылым білім тең болмайды бір-бірімен. Тең болмайды. 500 жылы қателескен қателіктер қай жылы туырланады? 600-де. 600-де қателіктер 700-де. 700-де қателіктер 1000-да. 1000-дағы қателіктер 2000 арадан 1000 жыл өткен екен. Ой, о, тастаңдаршы оны дейді ғой мәселен. Егер де Мұхаммед саллаллаху алейхи салам сіздер айтып атқандай жалған болатын болса, ол өзінен ой тоқыған болатын болса, басқа ғылым білімде еңбектер сияқты мынаны баяғыда лақтырып тастауымыз керек еді. Бірақ олай болмайды. Өйткені бұл Мұхаммедтің өзінің сөзі емес. Саллаллаху алейхи салам. Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның мынаның ішінде бір түйір сөзі жоқ. Мынаның ішінде Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның бір түйір иә жоқ деген сияқты бір әріп сөзі жоқ мынаның ішінде. Уама янтиху анил хава ин хуа илля вахйуха. Ол не айтқан болса да, бұның ішіндегі не айтылған болса да, оның бәрі кімдікі? Оның бәрі Роббул алемин Аллаһтікі. Жақсы. Сөйтіп дағын Алла субхана тағала пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға мыңдаған жылдар бойы ғылым білімге төтеп беретін, қиямет қайымға шейін шығатын әрбір ғылым білімге төтеп беретін пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға ғылым білімнің атасы болған мұғжизаны берді. Жақсы ма? Осы жерге шейін біз түсіндік. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның кім екендігін, пайғамбарлардың арасында не болғанын бәрін түсіндік. Бұл жайында барлығымыз келісеміз. Енді осы жерде бір кішкентай бір пункт айтып кету керек. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның қандай білімі бар тұғын? Бір ауыздан барлығы айтады, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи салам әріп танымаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не жазуды білмеген, не оқуды білмеген. Сен алфавит танисың ғой, 28 әріп білесің ғой. Дәл мен синні көрген кезде ажырата аласың ғой. Пайғамбарымыз ажырата алмаған. Түсіндің ба? Қара қандай нәрсе? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам әріп танымаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам оқу білмеген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам әріп танымағаннан кейін оқу білмеген, не де істей алмаған ол, жаза да білмеген. Осы жерде бізге тағы да былай шабуыл жасауы мүмкін. Қалай шабуыл? Сонда сендер ғылым білімді білмейтін білімсіз біреудің артынан жүгіріп жүрсіңдер ма? Деген айып айтылады ғой, біз айтамыз. Альхамдулилла дейміз. Сен соны мойындағаныңа шүкір дейміз. Сенің соны мойындауың Мұхаммедті мойындауыңа басқан бірінші қадамың. Неге? Өйткені Алла субхана тағала пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға жазу мен оқуды білдіретін болса,
онда мынаның ішіндегі ғылым білімді ол бір жақтан көшіру ықтималы болатындығын. Мынаның ішіндегі ғылымды, мынаның ішіндегі тарихты, мынаның ішінде тарих бар. Бәленбай мың жылдар алдын болған тарихтар бар. Бұның ішінде география бар, бұның ішінде астрономия бар, бұның ішінде биология бар, бұның ішінде физика бар, бұның ішінде химия бар, бұның ішінде математика бар. Бұның ішінде түрлі-түрлі философиялық терминдер бар, түрлі-түрлі ойшылдардың ойлары бар, түрлі-түрлі әдеп бар, мантық бар, түрлі-түрлі грамматикалық ең көркем сөздер бар. Фасих, балиғ деген, ана не дейді? Майдалан кетпеген ең сөйлеген кезде, мә, мынау қандай сөздер дейтіндей дәрежедегі сөздер бар. Осының бәрін жинаған Құранды айтып жатқан адам, ол оқуды білмейді, ол жазуды білмейді. Бұл нені білдіреді? Өйткені бұл Құран оныңки емес екендігін білдіреді. Бұл оныңки емес, оның ойынан шықпаған бұл. Ол бүйте ойланып отырып жазбаған оны. Ол ойланып отырып жазатындай ешқандай жерден ондай нәрсе оқымаған ол. Түсінесіз ба? Субханалла. Тағы да Аллах таған таған бар кереметтігі ол Құрайштан таңдайды. Яхудилер мен христиандардың ішінен таңдаған кезде олардың, хотя яхудилер мен христиандардың бір сөздерін, идеологияларын, ой-пікірлерін есту керек еді ғой ол. Ол мүлде ондай нәрсе естіген бір әлемде дүниеге келеді. Сүреттен Алла субхана тағала пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды осы қалпында қалдырады. Не үшін 1400 жылдан кейін бір химик келіп, бір географияның маманы келіп, бір физиканың маманы келіп, бір жаңалық ашып, сол жаңалықты Құранға көрген кезде пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламды жоқ. Бұл өзі айтуы мүмкін емес. Мен 11 жыл мектепте оқып, біздің елме айтайық, 11 жыл мектепте оқып, 3 жыл университетте оқып, 2 жыл магистратура оқып, 3 жыл докторантура оқып, одан әр жақ қарай барып, Оксфордта білім ғылымды дамытып, соңында әлем мойындайтын бір жаңалық ашқан кезімде, анау қой бағып жүріп, ешкі бағып жүріп, үстіне тері жамылып жүріп, жазуды білмей, оқуды білмей, жай айта салған екен. Ол әшейін адам емес деп айту үшін, Алла субханаһу тағала оны жазуды және оқуды білмейтін қылып қойған. Аллаху акбар. Осы пункт түсіндік қой, ал енді өзіміздің сұрақтарға жауап беруге бастаймыз. Неге? Өйткені бұл нәрселердің бәрін білу, бұл сұрақтарға жауап берудің негізі. Осы нәрсені қабылдап алғаннан кейін, енді сіз кеңіз, сіз не сұрақ қойғыңыз кебатыр деп айтамын. Сол кезде ол бағанағы сұрақтарын естиді, сұрақтарын бастайды. Біз иншалла сұрақтарға жауап береміз. Сұрақтарға ашып алайық, сұрақтарды керемет сұрақтар. Тағы да айтамын, Алла разы болсын, мұсылман болса, егер де дінсіз болса, Алла дінге келтірсін иншалла. Енді айтады сол мықты ғалымдарыңыз жер шар екендігін неге дәлелдеп бермеген? Ендеше Құран егерінде жер кілем секілді плоский деп тұр ғой. Құрандағы ғылымға қарама-қайшы нәрселер неге айтпай кетеді дейді. Жақсы, келіңіз. Біз сізге плоский жердің қандай екенін айтып берейік. Жердің домалақтығы. Біріншіден, қазірде бүкіл әлем, ол мұсылмандар болсын, мұсылмандар емес болсын, жердің шар тәрізді екендігін бәрін естеді, бәрі бір ауыздан келісті. Жоқ, бәрі бір ауыздан емес, көпшілігі келісті. Бірақ әлі де десе де, әлемде жер тип-тегіс деп жүргендер, жер төрт бұрышты деп жүргендер, әлі де нелер бар? Адамдар бар. Бірақ біз мұсылмандар, мұсылман ғалымдар, біз Құрани кәрімнен де бұл нәрсенің дәлелін береміз, және де ғылым білімнен де біз бұл нәрсенің осындай екендігін естиміз, білеміз. Енді бұл кісінің айтып жатқан аяты, Құрани жер шарының теп-тегіс екендігін айтып жатқан несі бар? Аяты бар. Ол мына бір жерде. Ол Аллах тағала ғашия сүресінде айтады. Уа илал арди кайфа сутихат. Сондай-ақ жер жүзіне қарамайды ма? Қалай төселіп, тіршілік етуге қолайлы етілгеніне деген аят. Сутиха деген сатх. Сатх деген теп-тегіс әлем. Деп айтылады. Тағы бір Құран-ы Кәрімде аят бар. Алла субханаһу ва тағала Құран-ы Кәрімде "Вал арда баъда залика дахаха" не дейді? Содан кейін жерді тұрақтап тіршілік етуге қолайлы етіп жайып қойды деген не? Құрандағы аят. Осы аятты алды бұл кісі. Негізі бұл кісі білмеймін, қақтан тауып алғанынша
егер де осы видеоны көрген болсаңыз, басқа сұрақтарыңызды қойыңыздар. Ол сұрақтарға жауап береміз иншалла. Сол жаңағыдай тауып алтаған осылай қойды. Баяғыда бір Нәкірзайықтың бір несі бар. Мен Құрандағы грамматикаға қатысты 20 қате таптым дейді біреу. Қолына парақ ұстап алған, андай парақ ұстап алған. 20 қате таптым дейді анау. Сөйтсе айтпай жатты Нәкірзайық, айтады, тоқтап тұрсың дейді. Не десе, сол 20 сұрағың пәленше-пәленшенің кітабы ма дейді. Иә десе, болды, мен білемін оны дейді жаңағы. Айта бер дейді жаңағы. Сөйтсе, бәу шулап отыр да. Өйткені бүкіл әлемде бұл баяғыдан қойылып жатқан сұрақтарда олар ше. Бағана ғой, просто мұсылмандар ғылым білімнен төменде қап кеткендігі үшін бұларды мүлде естен шығарып жіберген да. Бірақ бұл қайтадан ашылады. Бірақ не үшін ашылады? Ислам дінінің хақ екендігі тағы да жаңарану үшін ашылады. Ислам негізі бұл сұрақтарды адамдар не үшін ашады? Ислам дінін бұзу үшін ашады. Бірақ бұлардың сұрақтары ислам дінінің жаңалануына себеп болады. Аллаху акбар. Бағана осы екі аятты келтіреді. Жақсы. Оған жауап айтайық. Біріншіден, аят. Уа илал арди кайфа сутихат? Біз жер жүзіне қарамай ма, оны қалай төсеніш етіп қойғандығын. Біз айтамыз, жер дұмалақ. Бірақ өзіңіз ойлаңыз. Не дейміз? Жер дұмалақ. Бірақ біз жерді дұмалақ деп айтпаймыз. Жер кішкене сопақтау болған дұмалақ. Иә? Жұмыртқа сияқты сопақтау болған дұмалақ. Бұны бәріміз не қыламыз? Бәріміз бұған келісеміз. Өйткені бұл айналу керек. Түсіндіңіз бе? Еткені бұл не істеу керек? Бұл айнан айлану керек жалпы айтқан кезде. Сол үшін осындай бір жер қалай? Осындай бір дұмалақ. Біз бәріміз білеміз, былай-былай несі бар, мына солтүстігі, мына шығысы, батысы, оңтүстігі, солтүстігі былай-былай бөлінгендігін, былайынан не аламыз? Тұр, біз бұның жаңағыдай біз несін білеміз? Меридиан сызығы деген сияқты осындай жердің осындай бар екенін білеміз. Жақсы ма? Енді Аллах тағала айтады, жерді біз неге бұл жерде ана жерде сутихат деген жерді теп-тегіс етіп жайып қойдық дейді. Сұрақ. Егер де жер теп-тегіс болатын болса, оның теп-тегіс екендігін айтуда не пайда? Көрдіңіз ба? Мысалы мен өзімнің бір пайғамбар екендігін дәлелдегім келіп отыр да, мен айтып отырмын, біз қаламды мынандай істеп қойдық деймін. Өзі осындай істеп қойылған нәрсе болса, оны мен осындай істеп қойылған деп мақтанудың не керегі бар? Жер өзі теп-тегіс болса, мен сол теп-тегіс екендігін айтуым арқылы өзімнің сөзімнің хақ екендігін не істеймін дәлелдеп? Бұл жердегі сутихаттан теп-тегіс етіп қойдық, төсеніш қылып қойдық, өмір сүруге қолайлы етіп қойдық дегеннен мағына оның теп-тегіс екендігін шығармайды. Ол жер домалақ болса да, сендер біреуің мына жақтасыңдар, біреуің мына жақтасыңдар, біреуің мына жақтасыңдар, біреуің мына жақтасыңдар, әрқайсың әр жақта тұрсаңдар да, бірақ біз сол жерді тура бір теттегі сияқты сендердің өмір сүрулеріңе қолайлы қылып қойдық деген аят ол. Түсіндіңіз ба? Ол тегіс деген сөз емес. Домалақ нәрсе негізі мәселен шар болса, домалақ доп болса, доптың сыртында біреу былай қарап тұрады, біреу былай қарап тұрады. Былай айтқан бүйтіп өмір сүруіміз керек қой, бүйтіп шығып кететін қылып. Бірақ Алла субхана тағала сондай жер домалақ болса да, бірақ мен сендерге сол жерді біреуің астында тұрсаңдар да, біреуің үстінде тұрсаңдар, біреуің жанына тұрсаңдар құлап қалмайтындай етіп, өмір сүрулеріңе қолайлы қылып, тек-тегіс қылып қойдым ғой деген мағына, домалақ нәрсені тек-тегіс сияқты қылып, жайлы қылып қойған мен емеспін бе деген сөз де бұл ше. Түсіндіңіз ба? Сутихат осындай. Тағы да бір аят бар, біз сендерге жерді мамдут қылып қойдық дейді. Сендерге әрдайым тоқтамайтын созылып, яғни кең кете беретін, тоқтамайтын қылып қойды дейді. Яғни сендер жүре бересіңдер, жүре бересіңдер, созылы, созыңқы кете бересіңдер, қанша кетсеңдер тоқтамайсыңдар, шығып кетпейсіңдер, сондай қылып қойдық дейді. Ол сөздің мағынасы, егер де жер домалақ болмаса, бұл аят жүзеге аспайды. Мәселен, жер теп-тегіс төрт бұрышты болатын болса, онда мен мына жақтан шығамын да, мына жерге неге кетемін? Түк түсіп кетемін. Ал жер домалақ болғаннан кейін мен не істей беремін? Мен айрана беремін. Бұл да бір Құран-ы Кәрімдегі Аллах тағаланың жердің домалақ екендігіне ишарат қылатын нәрсе. Тағы да ең бастысы бұл жерде «Уәл арда бағда зәлікә дәхәхә» «Дәхәхә» «Уәл арда бағда зәлікә» «Бағда зәлікә дәхәхә» «Дәхәхә» деген мағына. «Дәхәхә» деген сөз, яғни біз жерді, тұғыды осы жақты мағына,
біз сосын ол жерді не қылдық? Сол сендерге қолайлы етіп төсеніш қылып қойды деген маған. Бірақ дахаха деген сөзді біз лұғат кітапқа қарайтын болсақ, араб тілінің тіліне қарайтын болсақ, бұл да екі мағына береді. Біреуі бағанағыдай плоский, тептегіз, біреуі домалақ. Араб тілінің тілдігінде, араб тілінің өзінде, грамматикасында, тілдік мағынасында дахаха, индиха деген, даха деген нәрсенің мағынасы екі түрлі береді. Біреуі плоский, тептегіз, біреуі не? Біреуі домалақ. Қара, құдіретті Аллах тағаланың бір ғана сөзбен екі мағынаны қамтитын аят айтып жатыр. Бұл бөліп отырған жоқ. Тегіс домалақ қылдықты кейін барып сендерге тегістер деп атқан жоқ. Просто дахаха деп атыр, домалақ бола тұра тегіс сияқты өмір сүретін қылып қойдық дейді. Қара. Сосын Құранда не бар? Аят бар. Қандай аят ол? خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ. Аллах тағала аспандар мен жерді мінсіз хақ етіп жаратты. يُكَوِّرُ اللَّيْلَ عَلَى النَّهَارِ وَيُكَوِّرُ النَّهَارَ عَلَى اللَّيْلِ. يُكَوِّرُ деген етістік. Араб тілінде يُكَوِّر. Алайда ол әрдайым түнді күндізге орайды. Да айналаны қараңғы түнекке айналдырады, сондай-ақ күндізді түнге орайды да айналаны жарыққа бөлейді дейді. Юкауиру деген нәрсенің мағынасы ол не? Думалақ нәрсені орауды білдіреді. Мынау жер болса, я, мынау біздің жер планетасы болатын болса, я, қашан күндіз болады? Жердің мына беті күн мына жақта тұрған кезде, осы күн түскен жағы не болады? Күндіз болады. Күн түспей тұрған жағы не болады? Түн болады. Жақсы ма? Күн түспей тұрған жағы түн болады. Күн түсіп тұрған жағы ол күндіз болады. Аллах айтады, мынау күндізді түнге орайды, түнді күнге орайды. Күндізді түнге орайды, күн түнді күнге орайды. Юкауиру деген сөз істетеді. Юкауиру деген сөз мағынасы ол не? Орау. Бір нәрсенің сыртынан орау. Бұл айтқан кезде түн күндіз келіп тура түннің үстінен орап кетіп жатқан сияқты. Бірақ орау деген сөз, орау деген сөз, ол төрт бұрыш нәрсеге істетілмейді. Ол домалақ нәрсеге істетіледі. Құралдаған домалақ болған нәрсеге істетіледі. Осылайша ғұламаларымыз жер шарының не екендігін, жер шарының доңғалақ екендігін осылай баяндайды. Оса харашам савал қамар, Аллах тағала бұл күнде, айда Аллах тағалаға итағат қылады. Күллін яжри ли әжәлін мусамма, және бұлардың барлығы белгілі бір уақытқа шейін өмір сүреді. Әлә вәхуәл әзизул хаким, әзизул ғаффар, ол Аллах тағала, не дейді, әзиз, шексіз үстемдік пен ұлық иесі, ғаффар, құлдарының күнә қателіктерін қанша жерден көп болса да, тәубеге келіп иман келтірген үшін өте кешірімді зат, деп Алла субхана тағала өзінің Құранын естиді, осылай баяндайды. Яғни, Аллах тағаланың юкауир деген сөзі істетуі, Аллах тағаланың дахаха деген сөзі істетуі, және де Аллах тағаланың Құран-ы Кәрімде «Уәл арда мәдәднәха», яғни біз ол жерді созып қойдық. Ол жерді созып қойдық, ұзын созып. Мысалы, біз жер жүзін кеңінен жайдық, созып қойдық. Ешқашан жүрген сайын тоқтап бір шегіне жетпейтін дәрежеде созып қойдық дейді. Бізде қазір машинамыз бар, самолетіміз бар. Мысалы, самолетім былай ұшсам, 1000 км сағатына ұшқан кезімде, мен сол егерде жер теп-тегіс плоский болатын болса, мен мына жерге шығып кетуім керек еді ғой. Созып қойдық деген сөз қашан жүзеге асады? Қашан домалақ болған кезде. Өйткені самолет былай ұшып, осылай не істеп жүре береді ол? Айналып жүре береді. Сіздің бірінші сұрағыңызға жауап. Кім айтты сізге? Құранда жерді Аллах тағала плоский қылды, думалақ емес деп. Бұл жердегі сізге тосып қойдық деген сөздің мағынасы не болды жаңағы? Жер думалақ болса да, сендер сол жерден қанша, одан бөлек қанша ғылыми нелер бар. Мысалы, жер өз өсімен қанша километр айналады. Бір секундта бәленбай километр жылдамдықпен айналады. Сондай жылдамдықпен кетіп жатқан жердің үстінде шашылып кетпестен сендерді төсеніш етіп қойған Аллах тағалаға
ұлыламайсыңдар ма деген аятты жерді плоский қылды, домалақ қылмады деген нәрсемен шатастырмау керек. Осылайша біздің ғұламаларымыз не дейді? Бұл жер шары не? Аллах субхана ва тааля оны домалақ қылғандығы жайында, және оны сол біз оны жерге төсеніш қылып қойдық, плоский қылып қойдық деген сөздің мағынасы домалақ болса да сендердің өмірлеріңе өмір сүру үшін қолайлы етіп қойдық деген Аллах тағаланың адам баласына беріп жатқан нығметін ескерту үшін болған. Жақсы ма? Тағы да бір ғұламаларымыздың сөзі, дахаха деген сөздің тағы бір мағынасы бұл түйе құсының жұмыртқасына істетіледі дейді. Жер шары түйе құсының жұмыртқасына істетіледі. Жер ол доңғалақ емес, біздің глобус доңғалақ па бізде? Жоқ, кішкене сопақтау екендігін білдіреді. Иә, ол алғашқы кезеңде теп-тегіс деп ойлаған бәрі. Кейін анау 18-ші ғасырларда ғылым білім дамыды ғой. Ғылым білім дамыған кезде доңғалақ деп ойлады. Кейін 21-ші ғасырдан кейін ол доңғалақ емес екен, кішкене сопақтау доңғалақ екендігі не қылды? Жүзеге шықты. Бұл да бір Алла субхана ва тааланың Құран-ы Кәрімдегі мұғжизасының бірі еді. Міне, сіз сұрақ қойдыңыз. Әсілінде Құранның қатесі бар деп айттыңыз. Бірақ сіздің сол Құранның қатесі бар деген сөзіңіздің артында қанша-қанша адамдар Құранның қатесі емес екендігін, Құранның бәлкім 14-ші ғасырда ешқандай география, астрономия ешкім аспанға ұшпай жатқан кезде бір Меккенің бұрышында өмір сүретін бір жігіт тұрып адамдарға «Вал арда ба'да зарика дахаха юкавиру лейла» деген сөздерді істетуінің өзі астрономия білмейтін адамның осы сөздерді істетуінің өзі, ол сөздер оныңки емес, бәлкім сол жерді доңғалақ қылып қойған Аллах тағаланың сөзі екендігіне дәлел болады. Кетті ажы қарай. Ал, бисмилла. Екінші сұрақ, сол мықты ғалымды үйтті-бүйтті, енді Құрандағы жаңағы аспандағы құлап бара жатқан жұлдызбен ант етемін деген сөз. Енді сол жерде қандай қате бар? Жұлдыз құламайды. Ол метеорит біздің атмосфераға кіріп жарық етіп жанып кете жатқан. Жақсы. Астрономия ғылымында айтады, аспан өте кең. Онда қанша-қанша галактикалар бар. Біз жер сол күннің жүйесіндегі жер сол галактиканың бір галактиканың бір бұрышында не істейміз? Бір бұрышында айналып өмір сүреміз. Осылай ғой. Осылай баяндайды бізге. Бірақ бұл қашан шықты бұндай баяндау? Бұл сол баяғыдан бері бар ма? Ол анау осыдан 2000 жыл алдында осылай болды ма деген сияқты әңгіме кетеді. Жақсы. Бұл кісінің бізге қойып жатқан сұрағы Аллах тағала Құран-ы Кәрімде "Ван-наджми иза хава" ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى деген аяттындағы біріншісі والنجم إذا هوى рахман әрі аса рахымды Алланың атымен бастаймын ағып бара жатқан жұлдызға серт деген Құрандағы аят иә هوى إذا هوى ағып бара жатқан жұлдызға серт деген Құранда аят бар. Жалпы Құранда нужум деген аят көп жерде келеді. Жұлдыздар өте көп баяндалады Құран-ы Кәрімде. Жұлдыздардың бірнеше өзінің миссиясы бар. Бірнеше миссиясы бар. Енді бірақ енді біздің сабағымыз қазір оның бәрін айтатын. Бір күн иншалла бір сабағымыз тек жұлдыздарға арнаймыз, нәсіп етсе. Бірақ бүгінгі сабағымыз міне соның бір ғана көрінісі. Ол не? Ағып бара жатқан жұлдызға серт деп айтқан ғой. Анау біздің аспанда көріп жатқан ағып бара жатқанымыз ол не емес? Ол жұлдыз емес қой деп айтып жатыр. Мұсылмандардан кім айтты сол ағып жатқан жұлдыз деп? Біреу айтты ма? Біз көріп жатқан, көріп, фукет ұшып бара жатқан нәрселер, ағып құлап жатқан нәрселер, ойбай жұлдыздар деп кім айтты? Иә, қарапайым халықтың арасында адамдар не деп айтады? Жұлдыз ақты дейді. Бірақ ғылым, білім мен дәлелденген нәрседе жұлдыз ақ деп айта ма? Жоқ. Мұсылмандардың қай ғалымы сол біз көріп жатқан ағып тұрған нәрсені Құрандағы осы жұлдыздың аққаны деп айтып жатыр? Бұл бар болған сенің баяғы кішкентай кезіңдегі бала болып өсіп жатқанда адамдардың арасындағы жұлдыз ақты деген ойыңнан пайда болып жатқан сол жұлдыз ақты деген сөзді Құрандағы жұлдыз ақты деген сөзге сай кеп қалғаннан шығып жатқан ойыңнан басқа нәрсе емес те ол іш. Көрдіңіз бе? Просто сен кішкентай кезің жұлдыз ақты деп жүргенсің. Келдің де Құранға қарап қалсаң жұлдыз ақты деген сөз болды.
мыналар мындан ақты деп айтып жатыр. Сөйтіп география, астрономияны оқыған едің, ол не екендігін таптың. Метеорит екен, астероид екен таптың. О, мұны Құран қатырды. Жоқ. Сен бір сөз, бір сөз, бір сөзің, мысалы айтам. Көз. Я, адамның көзі. Бұлақтың көзі. Екеуі бір нәрсе ме? Сөзде, сөзде. Мысалы, сөздердің ішінде амоним, антоним, синоним деген нәрсе болады. Антоним қарама-қайшылар, синоним әр түрлі бір мағыналас сөздер. Амоним деген ол не? Сөз бір, мағына басқа-басқа. Жүз, пышақтың жүзі, адамның жүзі, басқа-басқа ғой мәселенше. Иә? Дәл сол сияқты, сен де келдің де ақты деген сөзбен анау кішкентай кезінде қолданатын ақты деген сөзді айтында, о, екеуің бір дедің да, анау тұрған ағып жатқан астероид, сен болдың да тұрдың да, Құран оны жұлдыз деп айтып жатыр, қателестің жұлдыз олай ақпайды деп әңгіме айтып жатсың. Сен білімсіз болсаң, біз кінәлі емеспіз ғой. Жақсы ма? Ал бұл жердегі айтып жатқан «Ван-нәджми иза хауа» деп айтып жатқан ағатын жұлдыз, кім айтты сізге біз көріп жатқан бүйтіп ағып жатқан жұлдыз деп? Ол просто сіздің ойыңыз. Ал ғислам ғұламалары не дейді? Одан кейін, дәл осы аятты айтқаннан кейін, қара, Аллах, Аллах та өз, Құран да өз, айтатын жерде басып қалады кейбір нәрселерді. Дәл осы аят айтып қой не еді? «Мә долля сахибукум ва ма ғава» жолдастарың, анау Мұхаммед, салаллаху алейхи салам, адасқан да жоқ, азғындап тура жолдан тайған да жоқ дейді. Именно осы аяттан кейін айтып жатыр бұны. Бір үлкен мұғжиза көрсе, тақырып қойды, Аллах тағалашы, үлкен мұғжизаны қойды. Қазір ашамыз оның қандай мұғжиза екендігін. Анау бірақ астероидті жұлдыз деп айтып жатыр деп ойлап жүр ғой, жоқ, олай емес. Үлкен мұғжизаны қойды тағына не қылды? Айтты. Осы мұғжизадан кейін сендердің жолдастарың Мұхаммед адасқан да жоқ, азғындап тура жолдан айырылған да жоқ. Уама янтиху анил хава, ол ешқашан өз ойынан нәпсі қалауына қарай сөйлемеді. Ол өзінің ойынан сөйлеп атқан жоқ. Ин хуа илля вахийуха. Ол, яғни оның айтқанының барлығы, ол Аллах тағаланың уахи ғана. Аллямаху шадидул қуа, оны Құранды оған пәрмені күшті болған Жәбірейіл алейхиссалам арқылы Алла субханаһу ва тағала үйретті дейді. Көрдіңіз ба? Алла «Ван-нәджми иза хауа» деген ұлы бір үлкен мұғжиза, бұл өте үлкен мұғжиза, өйткені бұл мұғжиза, бұл 20-шы ғасырға дейін, 20-шы ғасырға дейін адамдар вообще елестете алмайтын дәрежедегі жоқ нәрсе болғанда болды. Анау астрономия пайда болып, үлкен-үлкен анау аспанды көретін телескоптар пайда болғаннан кейін, түрлі-түрлі біздің ұшыратын, аспанға ұшыратын нәрсе құрылғылар пайда болғаннан кейін, галактикаларды зерттеп жатқан кезімізде адамдардың тапқан нәрсесі бұл негізі. Осыдан 1000 жыл алдын бір таудың бөктерінде жатып алып, ақ кеткен жұлдызды көріп, ол нәрсе емес ол. Жақсы ма? Не екенін көреміз қазір иншалла. Жақсы, тағы да бір айтып кететін нәрсе бар. Құран заманына қарай ол білім ғылым жаңарған сайын ол жаңарады. Заманына қарай білім ғылым жаңарған сайын Құран ол жаңарады. Ол ешқашан ескірмейді. Құранның бір ерекшелігі ол ешқашан ескірмейді. Ешқашан өзгермейді, ешқашан бүлінбейді. Ешқашан керек болса, бүкіл әлемдегі триллион доллар мен евролар жұмсалса да, Әлхамдулиллахи Роббил аламинді алып барып, бақырадан кейін ешкім қоя алмайды оны. Қала, қойыңдар. Алла айтқан Құран-ы Кәрімде. Шақыр деді Аллах тағала, Құранда айтты. Адамдарыңнан болған достарыңды шақыр, жындардан болған кім бар, бәріңді шақыр да, осыны өзгертші деді. Өзгерте алмайсың. Просто өзгерте алмайсың, түсінесің ба? Өйткені ол Роббул аламиннің сөзі. Ол өзгермейді. Шашып кетеді бешаралар. Уалау карихал кафирун. Кәпірлер қанша жаман көрсе, ол не істемейді? Ол өзгермейді. Және ғылым білім дамыған сайын ол ескірмейді. Ғылым білім дамыған сайын ол дамиды. Ал бұл жердегі айтылып жатқан нәрсенің не екендігін қазір баяндаймын иншалла. Тағы бір Құран-ы Кәрімде әлі 100% ашылмаған бір аят бар. Сөздің арасында қызық қылып айтып кетейік иншалла. Әлі 100%, бірақ адамдар бұл жайында ойлаған уже. Адамдар бұл жайында ойлаған. Инопланетандар дейміз ғой, өзге ғаламшарлықтар деген ой.
өзге ғаламша бар ма ондай ой? Құранда ондай нәрсе бар ма? Есе Алла Субхана айтады: "Ва мин аятихи хулқус самавати вал арди ва ма басса фихима мин даббатин ва хуа аля джамъихим иза яшау қадирун" дейді. Не дейді? "Ва мин аятихи" ол Аллах Тағаланың хақ екендігіне дәлелдейтін тағы да белгілерден. "Хулқус самавати вал ард" аспандар мен жерді жаратуы. "Ва ма басса фихима мин даббатин" және ол екеуінің ішіне өте көптеген жаратылыстарды жаратуы дейді. Дәббә деген кәдімгі өмір сүретін жануар негізі. Жаны бар жәндіктерді, ол ат, сиыр, қой, бізде кіріп кетеміз, осы жан, оны дәббә дейді. Жерде қандай жыбырлаған жәндік бар, оның ризқы әлалла дегенде дәббә сөзін сеткен. Дәббә ол сол. Яғни Алла не деп жатыр? Жерде дәббәлердің бар екенін білеміз бәріміз. Иә? Аспанда да бар ма? Құранға сенетін болсақ бар. Бірақ өмірде біз оны көрдік па? Әлі көрген жоқпыз. Бірақ түрлі-түрлі кино қылып, түрлі-түрлі нәрселер қылып бізге айтып жатыр ғой әлем. Әлем бәрібір оның бар екенін мойындап жатыр. Біз оған иман келтірдік. Бір күні 2024-2030-да ол жақтан біреу келіп қалса, біз таң қалмаймыз. Өйткені біз оған иман келтіріп жүрген адамдармыз. Бірақ ол әлі тақық болған жоқ. Әлі келіп, келіп бізбен танысып отырып, әңгімелесіп, декларация толтырып бізбен әлі сөйлескен жоқ. Сол үшін біз қазірше оның бар болып қалу ықтималына иман келтіреміз, бірақ осыған келіп қалды деген нәрсені адамдардың аузындағы әңгіме дейміз. Жақсы ма? Бірақ дәл осы аят қазір біз көре алмай тұрғанымыз сияқты, осыдан мыңдаған, жүздеген жылдар артқа қарай қозғалсақ, мысалы Құранда Аллах Тағаланың адамзат баласының ананың жатырында пайда болатын кезеңін айтқан. Бір сабағымыз иншалла арнаймыз оны анатомияға. Ананың пайда болу кезеңі. Сол кезінде адамдар оқып жатқан кезде қазіргі таңда қоғамдағы бине ананы қадымғы бір анимация қылып көрсетіп отыр ғой. Сол сияқты елестете алатын ба еді? Жоқ. Бірақ қазір біз сол сияқты көріп жатырмыз ол нәрсені бар болып жатқанын. Дәл сол сияқты кезең-кезеңімен өмірде бір жаңалықтар әлемде шыққан сайын Құран жаңара береді деші. Бұл оның мұғжизалығы, бағанағы оның мұғжиза екендігі. Бұны тапқан адам, көрген адам, бұны кім айтқан дейді? Кім айтқан бұны дейді? Қараса кім шығады алдынан? 1400 жыл алдында 611, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, яғни 23 жыл бойы өмір сүрген бір жазуды сызуды білмейтін біреу айтқан. Қалай точный, қалай 100% қателеспей айтуы мүмкін деген кезде мұсылым айтады да, өйткені ол оның сөзі емес. Не деді? "Уана янтиха анил хава" ол оның ойын айтқан сөз емес. Ойынан айтқан кезде оны қателесетін еді. Бәлкім ол не? "Ин хуа илля вахи юха" ол Аллах оған айтқызған дейді. Біз соған иман келтіріп, соның артында жүрміз деп айтады. Дейді. Ар жаққа қарай иман келтіріп келтірмей өзіне байланысты. Иман келтіріп жүрген адамдар бар ма? Алхамдулилля. Мынау 21-ші ғасырда бар нәрсе дамыған заманда Европада адамдар ғылым білімнің нәтижесінде ислам дінін қабылдап жатса, мынау жаңағыдай мына жақтағы Жапонияда, Кореяда ғылым білім нәтижесінде ислам дінін қабылдап жатса, біздің қазекеңдер Құдай-ау діннен шығуға әуреші. Бұл нені білдіреді? Бұл олардың ғылым біліммен айналысып жатқан жоқ екенін білдіреді ол үшін. Жақсы. Жақсы. Осы сияқты не? Енді біздің аятымызға келейік. "Уан-нәджми иза хава" құлаған жұлдыз. Аққан құлаған жұлдыз. Ол кім? Бәріміз білеміз. Бір ауыздан бәріміз айтамыз, жұлдыз ол не? Жұлдыз? Жұлдыз ол не? Жұлдыз ол үлкен өзінен жарық шығарып отыратын үлкен бір дене. Өзінен жарық, ыстық, сәуле, нұр қайнап тұратын, жанып тұратын үлкен дене. Жұлдыздар өте үлкен болады. Бізге ең жақыны ол кім? Ол күн. Бізге ең жақын жұлдыз ол күн. Күн бұл не? Бұл жұлдыз. Жұлдыздар осындай болады. Үлкен, дәу. Сосын тілмен айтқан кезде, басын тілмен айтқан кезде нән болған, өзінен жарық шығаратын, түрлі-түрлі энергия шығаратын және
жанында өте күшті гравитациялық тартылыс күші бар болған денені жұлдыз дейді. Бұл жұлдыз осы тартылу күшіменен, гравитациясымен өзінің жанында бірнеше нәрселерді сүйлеп жүреді. Бірнеше нәрселерді сүйлеп жүреді. Не елестеп атыр? Юпитер, шолпан, қой, жер. Сосын барып не? Сосын барып Марс, и так далее. 9, 10, ар жаққа кете береді. Жалпы айтқан кезде осындай жұлдыз өзімен бірге бірнеше нәрсені тартылыс күшімен не істеп жүреді? Тартып жүреді. Ана жердегі ағып жатқан жұлдыз деп, біз жерде, ана аспанда түсіп кетіп жатқан нәрсені айтып жатқан жоқ көпе бұл жерде. Қателеспеңіз. Баған айтқанымыздай, сіздің жас кезіңіздегі ағу мен бұл жердегі түсу екеу екі нәрсе. Жақсы ма? Бұл жерде нені айтып жатыр? Міне кеттік. Міне осы жұлдыз. Жанады. Бәленбай миллион жыл, миллиард жыл. Енді қазіргі ғылымға сенетін болсақ, ғылым тілімен айтқан кезде миллион, миллиард жылдар бойы бұл қатты ішінде газы бар, жанады, өзінен кейгізек бұл нәрселер шығып отырады. Яғни осындай қатты күшті лауылдап жанып жатқан нәрсе. Бірақ осы жерде бір нәрсе бар. Мұсылман да, мұсылман емес те бір нәрсеге келісеміз. Неге? Бәленбай уақыттан бері жанып жатқан нәрсе бір күні не істейді? Ол сөнеді. Бір күні ол не істейді? Ол сөнеді. Бұл хақ. Бұл бәріміз не істейміз? Бәріміз келісеміз. Сол үшін де идашамызды көгереді. Қашан күн сөнген кезде, жаңағыдай өз нұрын жоғалтқан кезде, жаңағыдай бұралып қалған кезде деген сияқты аят істетеді Құранда. Мынау жұлдыз, мынау тұрған нәрсеміз сөнетін болса, онда мына жердегі мына күштердің барлығы, гравитациялық тартылыс күштердің барлығы, бұның бәрі жойылып, мынаның бәрі тас-талқан шығып шашылып кетеді. Бұл хақ. Біз бұны қиямет дейміз. Жақсы. Енді әлемде бұған байланысты, астрономияға байланысты қандай пікірлер болған? Алдыңғы, мысалы, 1590 жылға шейін, 1590 жылға шейін, мысалы, Николай Коперник келгенге дейін, Николай Коперник келіп, бір жаңалық ашқанға дейін бүкіл әлем, қалай ойлаған, бүкіл әлем жер тұрады, қалған әлемнің барлығы соның жан-жағында айналып жүреді. Ай, күн, нәрселер, дене осының бар. Жер бүкіл селенаның, бүкіл галактиканың центрі. Қалған нәрсенің бәрі осыны істеп жүреді. Айналып жүреді дейді. Бірақ Николай Коперник 1590 жылдары келіп, басқа бір әлемге геоцентризм деген бір жаңалық ашады. Геоцентризм деген нәрсе ол не? Жоқ, бұл жер әлемнің негізі емес, әлемнің, мысалы, енді сол кісінің сөзі ғой, жалпы айтқанда бұл біздің галактиканың, бұл жүйенің негізгі центрі ол кім? Ол күн. Ол сол жұлдыз. Ал қалғандары ол соны не істейді? Соны айналып жүреді деген тұжырымды айтады. Бұл бір келемет жаңалық болады деген, бұдан кейін қайтадан білім-білім дамып-дамып, сөйтіп дүниежүзіндегі, мысалы, Йоган Кеплер деген немістің ғалымы бар. Йоган Кеплер деген немістің ғалымы 1609 жылы бұл нәрсені ары жақарай дамытады. Бізде жер бар и күн бар. Күн өзі айналады. Шамамен бір күн өзінің жүйесін 25 күннің ішінде бір рет айналып шығады. Жақсы ма? Ал жер өзін айналады. Қанша уақыт айналады? 24 сағатта айналады. Ал сол жер күнде айналады. Қанша уақыт айналады? 365 не 364 күнде не істейді? Күнде айналады. Ал сол күн бәленбай километр күн жарықтық жылдамдықпен қазір не істеп баратыр? Ұшып кетіп жатыр дейді. Түсіндіңіз ба? Күн, біздің жұлдызымыз, күн демейік, жұлдыз дейікші. Біздің жұлдызымыз өзінің жанындағы жүрген бәленбай, ол 9 ғана емес, бәленбай оның жанында нәрселер айналып жүр. Сол айналып жүрген нәрселерінің бәрін жинап алып, өзі айналып кетіп жатыр, мыналар өзі айналып, мынаны айналып кетіп, осылайынан бәленбай қашықтық жылдамдықпен қайда қарай? Бір жақ қарай ұшып бара жатыр. Ағып бара жатыр, кетіп бара жатыр. Бұл осы нәрселер
1609 жылы сол Йоган Кеплерлердің осындай тұжырымдарынан кейін әрмен қарай дам, қазіргі таңда бәріміздің астрономия білімдерінде осы нәрсенің хақ екендігі, және бұл бір ғана жұлдыз емес, әлемде бұндай жұлдыздардың миллиарды бар екендігін, және бұл жұлдыздан күннен миллиард есе үлкен жұлдыздардың бар екендігін не істеді әлем ғылым? Дәлелдеді. Жақсы, Құран бұл жайын не айтты? Алла субхана тағала айтады: وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون دید. وهو الذي وصندای الله خلق الليل والنهار күндіз бен түнді жаратты, والشمس والقمر күн мен түнді жаратты, күллун оның барлығы жұлдыз, мынаны ғана айтсақ, барлық нәрселер аспанның ішінде жаратылған жаратылысының барлығы фи фалакин фалакта. Фәләк, кеңістік, аспан әлемінде, не болмаса галактиканың ішінде, иә, соның барлығы не істеп жатыр? Фәләкин йәсбахун. Йәсбахун деген сөздің тікелей мағынасы жүзіп жүр. Жүзіп кетіп жатыр деген мағынаны білдіреді. Жүзіп, жүзу, жүру, кету, ағу, жүру деген мағына не алады? Йәсбахун деген сөз айтады. Тағы да Алла субхана тағала бұл жерде мудари фиілін сілтеді. Йәсбаху деген мудари. Мудари фиіл ол әрдайым дегенді білдіреді. Тоқтап қалып жатқан жоқ, бір жерге барды. Тоқтамайды. Әрдайым не? Жүріп кетіп жатыр. Бүкіл әлемдік жарылыс деген ескесіздер ме өз? Не деп айтады оны ғылым тілінде? Бір нәрсе бум деп бір нәрсе айтады ғой, не? Жарылыс. Бүкіл әлемдегі бір болған бір жарылыс. Ол мұсылмандар да ол нәрсені мойындайды. Мұсылман еместер де бұл нәрсені мойындайды. Алла субхана ва тағала Құран-ы Кәрімде біз ол әлемнің барлығын әрдайым кеңейтіп тұрмыз деген Құранда аят айтады. Так, мен оны аятты бұл жерге келтірдім ба? Жоқ, келтірмеппін. Жақсы. Яғни бұл жайында иншалла бір күн тоқтаймыз, Құдай қаласа бір сабағымызда. Алла субхана ва тағала біз мынау жұлдыздың ғана жанында жүрген нәрсе айтып отырмық қой. Бұл кішкентай ғана бір бұрышы ғана. Бүкіл әлемнің бәрін Алла субхана ва тағала уақыт сайын кеңейіп бара жатқандығын айтады. Мысалы, мынау галактика болатын болса, мысалы, әлем болу, аспан, фәләк болатын болса, мына жерде басталған точка басталды. Кетіп жатыр, әлі кетіп жатыр, кетіп жатыр, тоқтап жатқан жоқ. Жара қанша миллион жыл болса да, сол ғылымдардың тілімен қанша миллион жылдар кетсе де, ол не істеп жатқан жоқ әлі? Сәуленің, жарықтың жылдамдығымен қатты болып, ол нетіп жатқан жоқ? Ол тоқтап жатқан жоқ, кезіп жатқан. Сол үшін Алла субхана біз бұл әлемді мусиун, біз бұл әлемді кеңейтіп жатырмыз деген нені айтады? Аят. Ал кеңейту ол не? Ол бір нәрсенің ұшып тоқтамауымен болады. Бір жерге бар тоқтап қалса, онда ол кеңею болмай қалады. Түсінесіз ба? Жақсы. Осы аятты айтты. Сосын Алла тағала не деді? Уаш-шамсу тәджри лимустақаррин ла. Уаш-шамсу күн, біздің қазіргі күн ғылыми тілде айтқан кезде ол не? Жұлдыз. Тәжри ли мустақаррин ләха, өзіне берілген уақытқа шейін, орынға шейін ол жүруші дейді. Мустақаррин ләха, зәлика тақдирул азизил алим, ол азиз болған, алим болған Аллах тағаланың белгілеуі дейді. Тағдыр қылуы дейді. Мен осы жерде мустақаррин ләха, мустақаррин деген не ол не? Бұл ішінен екі мағынаны білдіреді. Не өзі бар тоқтайтын жер, не өзі бар тоқтайтын уақыт. Біздің мынау жұлдыз сондай жылдамдықпен кетіп баратқан кезде бұл жерге бар тоқтайтын жері не уақыты болады. Жақсы ма? Кетік ажа қарай. Енді осы тоқтайтын жері қай жер? Чорная дыра деген ескесір ма? Қара түнек. Қара түнек. Үлкен, үлкен жұлдыздардың жоқ болған кезінде, яғни мынау жанып атқан, мынау жанып тұр ғой мысалы, қанша күшпен мынау әлем, ол жұлдыздардың ішіндегі ең бір кішкентай ғана, бұдан миллиард есе үлкендерінің жанып тұрғандары, ол да бір өшкен кезінде ол жерде чорная дыра пайда болады. Бүйтіп қалған нені көрсең, бүйтіп қалған бүйтіп ортасы тұрады, барлығы жан жағына бүйтіп айналып жүреді. Міне осы жерлерде жұлдыздар сөнген, бір де үлкен жұлдыздар сөнген кезде мынандай қара түнек пайда болады. Ол қара түнекте
Бұл тоқтаған кезде бағанағы қатты күш жан жағындағы ұшып бара жатқан нәрселердің барлығы не істейді? Өзі жұтып жібереді. Иә. Үлкен күш, үлкен не? Жан жағындағы ұшып бара жатқан нәрсені өзіне не істейді? Жұтып жібереді. Ғұламаларымыз, астроном ғұламалары біздің мынау күн жүйесі бәленбай миллион жылдан кейін сондай бір қара түнекке жолығып қалу қаупінің бар екенін айтып жатыр. Оны бәрі біледі. Сол жердегі енді мынау үлкен ғой мынау, а мынау жол, мына жұлдызымыз кішкентай бір нүкте. Бұл қатты жылдамдықпен кетіп жатыр, не қарай. Осының жанынан өткен кезде, жанынан өтіп жатқан кезде жылдамдықпен бұл осының жанына жеткен кезде бұл мынаның күші мынаның ұшуынан қатты болып қанша орынбасын айналып кетпесін, бәрібір осыған не істейді? Осыған кіріп кетеді. Сөйтіп, быт шығып, мынаның өзі де жан жағындағы нәрсенің барлығы шашылып тасталған шығып. Осыны «Уан-нәджму иза хауа» деп атайды. Осыны «Уан-нәджму иза хауа» ағып бара жатқан жұлдызға серді. Ұшып келатқан кезде, мынау тура, яғни аққанда қалай? Ағу деген қалай білдіреді? Нерде бір су тұр. Бұны жерге құйға аққан кезде бұл не болады? Бірден бүйтіп келіп нерге түсе сала ма? Жоқ. Мынау тұрған нәрсе бүйтіп ада болады, дұрыс па? Бүйтіп ада болады. Осыны былай мынау бүйтіп процесс не істейді? Не дейді бұны? Ағу дейді. Мына чёрная дыра, қара түнекке мынау жұлдыз тартқан кезде өзіне. Мынау жанып тұрған нәрсе ғой. Үлкен жанып тұрған нәрсе. Мынау жайлап азайып, мынаның ішінде от, пот, жан жағында тұрған нәрсенің бар тура бір ағып баратқан суға сияқты болып, көрініске балып барып, мына кішірейіп, соңында мына ішіне кіріп кетеді. Осыны «Уан-нәджму иза хауа» деп атайды. Осыны «Уан-нәджму» сіздің анау асқанда аққан метеорит, астероид емес ол. Ол мына жердегі ағып баратқан нәрсе сияқты жұлдыз. Бағана үлкен жұлдызымыз сол қара түнектің алдына келген кезде тура бір ағып, мына нені айтады, мысалы мына жерде қол болатын болса, например, мына бүйтіп созылып барып тартып қояды. Сол сияқты мына жанып тұрған нәрсе үлкен, жан кішірейіп, азайып осын ішіне, осын ішіне кіріп соңында жоқ болып кетеді. Алла субхана тағаланың қиямет жайын айтқан кезде, ойбай, қалай аспан жерге түседі, қалай жұлдыздар ағады, қалай жер тасталған шығып кетеді. Ол проблема емес ол. Біздің бәленбай километр жылдамдықпен секундына емес, жарық жылдамдығын ұшып кетіп жатқан мынау күніміз, жұлдызымыз. Просто осында бір чёрный дыра жан өтіп қалса болды. Сен барсың ба, мына жерде көрінесің өз? Субханалла. Бұл Алла субхана тағаланың Құран-ы Кәрімдегі астрономия жайындағы айтқан бірнеше аяттарының бір көрінісі. Не емес екен ол? Біз көріп тұрған аспандағы ағып баратқан астероидтер мен метеориттер емес ол. «Уан-нәджму иза хауа» деген өте үлкен ғылым, білім ол. Сіздің кішкентай кезіңіздегі ауылда ойнап жүрген кездегі айтатын ағу деген сөз емес ол. Ол кәдімгідей ғылыми зерттелген астроном ғалымдары енді ғана тауып жатқан өте үлкен ғылым, білімді. Баяғыда қой бағып жүрген, ешкі бағып жүрген, сүт ішіп жүрген, жазуды да сызуды білмейтін Мұхаммед қалай айтқан дейсіз ғой, субханалла. Жақсы. Ағушы аспанда құлап бара жатқан жұлдызбен ант етемін, субханалла. Сөзіне шейін келтірген енді ағушы. Бүйтіп сәулелер бүйтіп азайып кетіп жатқан, тура ағып жатқан нәрсе ұқсап та. Интернетте нелері бар, бұның көріністері бар, көрсе болады. Жұлдыз ақпайды бір нәрсе деп отырмын ғой жаңа. Сол жерде алдын естуші еді ғой, мысалы анау фалшыларға барған кезде, періштелер нені ұрлауға барған кезде. Ол басқа нәрсе, ол жайлы әңгіме айтамыз, ол жұлдыз емес ол. Ол жұлдыз емес. Дәл сол сұрақты да атеистер қояды. Жындарды жұлдызбен аттық деген аяттар бар ғой. Жоқ, ол жерде жұлдыз емес атылып жатқан нәрсе. Жұлдыздан шыққан нәрселер. Жұлдыздың өзі емес.
Бұл жайында да әңгіме қозғаймыз иншалла. Ол жұлдыз емес бірақ. Так, кетті. Енді екінші, одан кейін ай мен күн аспанда бірін-бірін қуып жетпейді дейді. Ол никах бірін-бірін қуып жете алмайды ғой. Бұрынғы адамдар жерден қарағанда солай көрінген ғой. Күн қайда, ай қайда? Не істейді бұны айтып дейді. Неге ай мен күн бір-бірін қуып жетпейді деген аятты Құран-ы Кәрімде айтты? Біз білеміз, күн өзінің жүйесімен айналады. Күн өзінің жүйесімен айналады, ай ол өзінің өсімен айналады. Ай ол не істейді? Жерді айналады. Жер сөйтіп нені айналады? Ол күнді айналады. Бір-бірін қуып жетпейді деген сөздің мағынасы, не ол мағынасы? Бір-біріне жете алмайды. Оны не үшін Аллах тағала айтқан? Өйткені адамдарда алдын сондай бір сенім болған, ай мен күн бір-біріне теңесетін кез болады ғой. Сол кезде бір-біріне соқтығысып қалатын сияқты. Соқтығысып қалатын сияқты. Жоқ, оларды бір-біріне соқтығыспайтын, бір-бірінен алшақ қылып орнатып қойған Аллах тағалаға мақтау мадақтар болсын деген сияқты да болды. Мысалы, ай күннің алдын жауып қалатын кез болады, күн айдың алдын жауып қалатын, сол кезде мысалы соқтығысып бір-бірімен қақтығысып қалатын сияқты. Бұдан келіп шығатын нәрсе, ол айды тартып тұрған ол жер. Ал жерді тартып тұрған ол не? Ол ай. Неге? Негізінде қараңыз, жер домалақ қой. Жер домалақ. Жердің үлкендігі үлкен бе, айдың үлкендігі үлкен бе? А? Жер үлкен, ай кішкентай жерден. Ал күн жерді тартып тұр. Күн жерді тартып тұр, енді қараңыз. Күннің үлкендігі жерден бәленбай есе үлкен. Ал жердің кішкентай болса да, айды жерден күн тартып алып кетіп жатқан жоқ та ше. Түсіндіңіз ба? Әңгіме қайда жатыр? Ол қатты бір не емес. Мысалы, күн дейік. Наны жер дейік. Наны ай дейік. Мынау ай нан айналады. Дұрыс па? Ал жер нен айналады? Күнді айналады. Мынау жерді тартып тұрған нәрсе не? Күн. Неге жерден кішкентай болған нәрсені күн тартып алып кетіп жатқан жоқ? Яғни Алла субхана ва тааля осылайша бір-біріне байланысты қылып жаратқан Алла субханаху тааля бір-біріне жете алмайтындығын, бір-біріне қақтығыспайтындығын, бір-біріне соқтығыспайтындығын, осының арасындағы тәртіптің бәрін орнатқан ол Алла екендігін бар болғаны айтқысы келді. Қатты ойланатын нәрсе емес ол. Егер де мынаған әсері болғанда, қатты әсері болғанда, мына жаққа қарай шыға алмаушы еді. Мына жаққа қарай бара алмаушы еді. Қатып қалушы еді, бәққа әрекет не қылмайтын болғанда. Түсіндіңіз ба? Сосын мынау жер күнді жай айналып жатып ойлайсыз ба? Ол қанша жылдамдықпен жылдам айналып жатыр. Былай көрініп жатқан сияқты болады ғой жалпы айтқан кезде. Мысалы мынау күн болса, әпірін күн дейік, күн. Оның жанында 9 планета бар дейік. 9 планета бар дейік. Бұл айналған кезде мына планета былай айналады, бүйтіп айналады. Бірақ мынаның өзі бәкі қарай жүріп атады. Сонда айналу былай сияқты болады ғой айтқан кезде. Көрсіз қалай кетеді. Бұл әшейін бір жерде тұрып, бүйтіп айналып жатса да бір қатты негізі аңтан қалатын нәрсе. Бірақ мынаның өзі бәленбай жылдамдықпен кетіп жатыр да. Субханалла. Оның жанындағы нәрселер бәленбай жылдам. Енді қараңыз. Айдың кішкене өзгеруіне байланысты жерде түрлі-түрлі құбылыстар пайда болады. Су көтеріледі, су төмендейді. Мынау ай өзінің сол өсінен жаратылғаннан бастап қанша мәселе? 1 миллион жыл дейсаңызшы. Өйткені бізді осылай айтады ғой. 1 миллион жыл, 1 миллиард жыл деп. 1 миллион жылдан бері бұл ай 1 метрге не былай, 1 метрге не былай кетіп қалған жоқ.
Егер де ай бір метрге былай-былай кететін болса, жердің үстінде быт-шыт шығып кетеді ол. Жер, ай, екеуінің арасындағы тығыз байланыс, арақашықтық, уақыт, тартылыстар өзгеретін болса, азғантай ғана өзгерістерге, біз білмейтіндей азғантай ғана мөлшерге өзгерістер болатын болса, жер бетінде быт-шыт болады. Дәл сол сияқты мына екеуінің арасындағы арақашықтық кішкене жақындап қалатын болса, күйіп кетеді. Ұзақтайтын болса, мұздап қалады. Ол неше жылдардан бері келатыр? Миллион жылдардан бері келатыр, миллион жылдардан бері. Ол мүмкін емес қой, ол біреу бет точно ұстап тұрмаған болса, бір күн болса, бір күн бет қозғалып кетпеуі, да? Біреу басқармай тұрған болса, қозғалып кетуі мүмкін ғой ол. Біреу басқармай тұрған болса, қозғалып кетуі мүмкін еді. Міне Алла субхана тағала осыларды ескерту арқылы бұлардың барлығын бәленбай жылдан бері өзгеріссіз ұстап тұрғандың мен екендігін ұмытпаңдар деген сияқты нәрсе болды. Қараңда қалай? Субханалла. Сіз болсаңыз неге оны айтады дейсіз? Осы үшін айтады оны. Ар жақ қарай. Сосын кетті. Сосын ол кісі өзінің төртінші сұрағын бастайды. Төртінші сұрағы не еді? Осылай Құранда жазылған, сосын неге ол қате жазылған деп сұраса, Зұлқарнайн күн бататын жерге жеткенде дейді. Күн лай суға бататынын көрді дейді. Осылай Құранда жазылған. Сосын неге олай қате жазылған деп сұраса, Зұлқарнайынға солай көрініп қапты деп жауап береді шейхтар дейді. Бұл Құранның қателігі емес, не енді дейді. Әдем сұрақ. Кеттік. Көрейікші қай жерден? Кахф сүресі. Алла айтады. Хатта иза балага магриба шамси важадаха тагрибу фи айнин хамиатин ва важада индаха кауман. قُلْنَا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ إِمَّا أَنْ تُعَذِّبَ وَإِمَّا أَنْ تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا деген аят. Осы жердегі ұсталған нәрсені батысқа жеткенде, кім? Зұлқарнайын батысқа жеткенде, күннің бейне бір қап-қара лайсаң көзге қайнар бұлаққа батып бара жатқанын көрді дейді. Иә? Сол жерде бір елге кезікті, бір адамдарға кезікті. Біз оған уа Зұлқарнайын, ал енді оларға істейтініңді көрейік. Күшіңе сүйеніп оларды азаптар ма екенсің, жоқ әлде жақсылық жасап жарылқар ма екенсің деп айттық деген аят. Енді осы жердегі бұл кісінің тауып алған нәрсесі ол не? Күннің сол бір қап-қара лайсаң қайнар бұлаққа ұқсайтын балшыққа батып жатқанын көрді деген сөзі. Бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Мен былай айтам. Мен Ержанның арқасында өмір сүріп жатырмын деймін. Сонда ол не деген сөз болады? Ержанның арқасында тұрып алып өмір сүріп жатқан болам ба мен? Ержанның артында күн көріп жатырмыз деген сөз қолданады. Ержанның артында тұрып алып күнді көріп жатқан болам ба мен? Жоқ. Ержан себепті, Ержан маған жәрдем беру арқылы мен өмірім жақсарып бара жатыр деген нені білдіреді? Сөзді білдіреді. Бұл кез келген тілде бар. Дәл сол сияқты Құран-ы Кәрімде де Алла субхана ва тағала бұған байланысты балама сөздерді, иә, адамдардың қарапайым көзіне көрінетін қарапайым сөздерді осылай Құранда не істеген? Істеткен. Құран ол анау бір Оксфордты бітіріп болып түсінетін нәрсе емес ол. Егер де олай қылатын болса, қарапайым адамдар не қыла алмаушы еді оны? Түсіне алмай қалушы еді. Сол үшін Алла субхана ва тағала Құран-ы Кәрімде кез келген бағанағыдай Оксфордты бітіргендердің бас жететін нәрселерді айтумен бірге қарапайым адамдардың да бас жететін нәрселерді айтқан. Ол бір не емес? Ол бір таңғалар дүние емес. Сосын Құранда мына жер не деп жатыр? Қара. Грамматика түсінесіз қой, а? Бұл сұрақ қойғаннан кейін грамматика түсіну керек қой негіз. Жоқ, бір жерден естідіңіз ба? Жақсы. Айтады: "Хатта иза балага магриба шамси важадаха тагрубу фи айнин" Хатта ол иза қашан балаға мағриба шамс батысқа жетіп барғанда, иә, батыс аймаққа жетіп барғанда, күннің бататын жағына жетіп барғанда, уажадаха ол көрді, тапты күнді, тағрубу батып жатқанын көрді дейді. Кім көріп тұр бұны? Зұлқарнайын көріп тұр. Нені көріп тұр ол? Күннің батып жатқанын көріп тұр. Алла субхана ва тағала хатта иза балага магриба шамси анна шамсу тагрубу фи айнин деп айтты ма?
анау Зүлқарнайын батысқа жетіп барғанда күн сол балшыққа батты деп айтты ма? Жоқ. Не деп айтты? Зүлқарнайын батып жатқанын көрді деп айтты. Күн батып жатты деп жатқан жоқ ол жерде. Зүлқарнайын күннің батуын көрді. Күннің батуын бәріміз көреміз. Біз үшін күн қайда батады? Біз үшін күн таулы арасына батады, немесе неге батады? Мысалы, теңізге бардыңыз. Теңіздің алдында тұрдыңыз. Күн қайда батады? Судың ортасына батады. Шөлдің ортасына тұрдыңыз. Күн қайда батады? Құмның арасына батады. Түсіндіңіз ба? Яғни, бұл жерде күн анау фи айнин хамиатин, анау жағында балшық болған қайнар бұлаққа батып жатты деп жатқан жоқ Аллах Тағала. Зүлқарнайын оны тура қайнар бұлақтың арасына батып жатқанын көрді деді. Жақсы ма? Бұл үшін грамматиканы адам не істеу керек? Түсіну керек. Ол жердегі айтылып жатқан нәрсе уажадаха тағру фи айнин. Зүлқарнайын көрді оның батып жатқанын. Ол ойлады, солай батып жатыр екен деп. Әрқайсымыз не істейміз? Солай ойлаймыз. Адам баласының көзі өзі тұрған жеріне қарап, біреу айтады, күн таудың артына батты дейді, біреу айтады, күн теңіздің ортасына батты дейді, біреу айтады, күн жаңада шөлдің ортасына батты дейді. Яғни қай жерде өмір сүрсе, сол жерге батқанды ол не істейді? Ол көреді. Бірақ шын мәнінде күн бір жерге, ақиқатында бір жерге батып баратыр ма? Күн еш жаққа батып жатқан жоқ. Күн еш жерге шықпайды да, батпайды да. Түсінесіз ба? Күн еш жерге шықпайды да, ол батпайды да. Ал күн шықты, батты деген сөз не үшін қолданамыз? Біз просто жерде тұрғаннан кейін бізге күн қалай көрінеді? Шыққан сияқты, батқан сияқты көрінеді. Түсіндіңіз ба? Жер шарында, думалақ жер шарында тұрған адам, мына бетінде тұрғандар, мына жақтағы, мысалы, күн десек, мына жақтағы тұрған адамдар күн мына жерден батып кетті деп ойлайды. Күн мына жерге келіп батып жатыр ма? Күн тұр жайында. Ол еш жаққа батып жатқан жоқ. Бар болғаны адам өзінің тұрған өлкесіне байланысты күнді солай батып жатқан сияқты көреді. Дәл сол сияқты Зүлқарнайын да сол жерге барған кезде, сол бір батыс аймағына барған кезінде тура бір барғанда бұл жерде не тапқан? Қараңыз, қызық нәрсе. Пайғамбардың мұғжизасы тағы да. Пайғамбардың мұғжизасы тағы да. Фи айнин хамиатин. Айн деген бұлақ. Хамиатин деген қайнап тұрған бұлақ. Гейзер дейміз бе біз? Атқылап жатқан сулар. Мухаммед саллаллаху алейхи салам ешқашан теңізге шықпаған. Мухаммед саллаллаху алейхи салам Мекке, Мәдина, Шам сол арадан басқа жаққа не істемеген? Кетпеген. Онда бұл кісі қайнап жатқан бұлақтарды қайдан көрді? Субханалла. Зүлқарнайынның сол аймаққа барғанын қайдан көрді? Көрдіңіз ба? Бұл да бір пайғамбар Мухаммед саллаллаху алейхи саламның несін білдіреді? Бұл сөз пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи салам емес. Бұл сөз Аллах Тағаланың сөзі екендігін білдіреді. Егер де ол жерде Зүлқарнайын сол жерге барғанда, мейлі дәл сол адам қате таптық деп жатқан адам сияқты, Зүлқарнайын сол өлкеге барғанда күн келіп тағыны сол қайнап жатқан бұлақтың арасына батып кетті десе, онда қате десе болар еді. Бірақ күн батып кетті деп айтып жатыр ма? Жоқ. Зүлқарнайын оның батып жатқанын көрді деді сол айна. Зүлқарнайын өзінің көзімен айтып жатыр. Ақиқатында күн еш жерге батып, еш жерден шығып жатқан жоқ. Жарай ма? Зүлқарнайын оны көрді деп айтып жатыр. Тура біз батып жатқан күнді таудың арасына батып жатқанын көргеніміз. Түн күн қақтан шығып келеді бізге. Сүйрет салған кезде қалай саламыз біз? Тауды саламыз да, мына жерге бір тұпан нені шығарып қоямыз? Күн таудың арасынан шықты. Күн біз көріп тұрған таудың арқасынан шығып келеді ма бізге? Жоқ. Мысалы, теңізде тұрсыз, иә? Теңізде тұрсыз. Мына жерде сіз тұрсыз. Теңіз ұшы-қиыры жоқ, былай тұрады. Күн келді, мен келіп батты. Күн теңіздің ортасына батты. Күн бата ма сол теңіздің ортасына? Жоқ. Бұл бар болғаны сіздің өзіңіздің ойыңызбен айтып жатқан нәрседен басқа нәрсе емес. Жақсы ма? Енді қайнар бұлаққа келетін болсақ. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи салам қайнар бұлақ аймағына бармаған. Меккеде, Мәдинада қайнар бұлақ нәрсе жоқ. Ол жер тау, тас, иә, вулкандар болған, бірақ су қайнап жатқан жерлер болмаған ол жерде. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның осы нәрсені айтуының өзі ол жердегі пайғамбар саллаллаху алейхи саламның сөзінен емес екендігін білдіреді. Қайнар бұлаққа қатысты
Мысалы, нені қарайтын болсаңыздар, Википедияны қарайтын болсаңыздар. Мен айтқан сөздің кез келген іздесеңіз болады. Интернетке кіріңіз. Ба, сіз айтпақшы, қазақта интернет жоқ па дейсіз ғой? Интернетті ашыңыз да кіріңіз де кез келген мен айтпақшы, мағлұматты қараңыз. Әл-хамма деген, хамма деген, яғни хаммам дегенді білдіреді. Біздің хаммам не ол? Шомылатын су деген сияқты, иә? Немесе ісінген бұлақ деген мағынаны білдіреді. Яғни науқастардың үшін науқастар барып емделу үшін түсетін қайнап тұрған суларды білдіреді. Жақсы ма? Бұл ыстық сулар, ыстық бұлақтар Жаңа Зеландия, Исландия, Чили және Ресей Федерациясында және ақштың батыс жақтарында, Алжирде, одан кейін Египет жақтарда, оңтүстік Синайларда, сол аймақтарда бар бұл нәрсе. Бірақ бұл аймақтың ешқайсына кім бармаған? Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам бармаған. Бірақ Зүлқарнайн бұл аймақтарға не қылған? Ол жетіп барған. Сондай аймаққа барған кезде тура сол мына жерге мысалы әскерімен мына жерге келді. Мына жақта қайнар бұлақтар бұлқылап, атқылап жатыр мәселен. Сол жерге барған кезде сол жердің ар жағында күннің батқандығын көргенде, сол жердегі қауыммен ар жаққа қарай өзінің жұмысын жалғастырған. Сол кезде айтылып жатқан аят қана ол. Бұл да бір пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның бұл аятты өзінің ойынан тоқып айтпағандығын білдіреді. Егер де бұндай қайнар бұлақтарды өмірінде көрмеген адам бар деп айтса, ол жоқ қып қалса, кейін не болатын еді? Ол өтірік болатын еді. Сосын Мағриба шамс дейді. Күн бататын жақта дейді. Күн бататын жақта. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам мысалы. Мына жер шары болатын болса, мына мысалы, мынау не, Евразия, мына жерде не? Мына жерде Африка құрлығы, мына жерде не бар? Мына жерде Мекке бар. Мына жерде не бар уже? Солтүстік Америка, сосын не? Оңтүстік Америка. Бұл жердегі айтылып жатқан нәрселер мынаның шығыс жағында емес, бұның батыс жағындағы жерлер туралы айтылып жатыр. Мағриба шамс деген нәрсе ол батыс аймаққа қарай жүрді ол. Күн бататын аймаққа қарай жүрген кезде сол жерде нелер тапты? Бағанағы мына жақ Чили сияқты, не болмаса Ақштың кейбір аймақтары сияқты жерлерде сондай қайнап тұрған вулкан бұлақтар тапты. И соның арасына күн бір барып батқан сияқты болды деп Алла субханаһу ва тааля Зүлқарнайн оқиғасын есеп жатыр ол. Ол баяндап жатыр. Құранда Аллах күнді балшыққа батып жатты деп айтқан жоқ. Бұра Зүлқарнайн оны солай көрді деп айтып жатыр. Қателеспеу керек. Жақсы ма? Алхамдулилла. Алхамдулилла. Алхамдулилла осы сұрақтың қойылғандығына. Бұл да бір Құран-ы Кәрімде ешқандай бір қатенің жоқ екендігін баяндайды. Сосын біз бағана айтқанымыздай, күнді шықты, батты деу, ол біздің сөйлеміздегі сөз. Шын мәнінде күн бір нәрсеге батып шыға ма? Жоқ. Және сол Құрандағы сол аяттың бір жалғасында да бір аят келтіреді. Ол Зүлқарнайн неге барады? Батып жатқан күнге барады. Сосын қауымдардың үстінен шығып жатқан күнге барады. Яғни батысқа барады, шығысқа барады деген сөз де ол. Анау кісінің тікелей сөзіндегі мағынасымен түсінетін болсақ, күн барып балшыққа батып жатқан болады, шыққанда қайдан шығып жатқан болады? Бір адамдардың үстінен шығып жатқан болады. Ол келмейді. Знаешь, ол жердегі қолданып жатқан сөз тікелей мағынадағы емес, балама мағынадағы сөз екендігін білдіреді. Субханалла. Жақсы, ең соңғы сұрағымыз ол не? Енді Құрандағы қателіктің біріне Мәриям анамыз жайында. Мәриямның әкесінің аты Имран дейді. Имран деп жазылған Құран-ы Кәрімде. Имран негіз басқа. Мәриямның әкесі Мұсаның қарындасы болған соның әкесі. Ал ана Мәриямның әкесінің есімі Юсуф. Имран емес, екі Мәриям шатасып кеткен деп. Бұл кісі өзі осы жердің өзінде өзі шатасып тұр негізіше. Білмеймін, бір жерден бір мағлұмат алып отыр ғой бұл негіз. Иә, бір жерден мағлұмат алып отыр да. Иә, ол анық қой, естірт деген анық мағлұмат алып, бірақ өзі шатастырды. Жақсы ке, оған жауап қатты проблема емес. Алла субханаһу ва тааля Құран-ы Кәрімде Мәриям анамыз жайында бірнеше жерде айтады. Мысалы, Құран-ы Кәрімде Әлі Имран деген аят бар, сүре бар. Әлі Имран деген Имранның отбасысы. Имранның отбасы. Ол деген сөз Имраннан тараған әулеттер. Имран отбасынан тараған нелер? Әулеттер. Мысалы, менің әкемнің әкесінің баласымын ба? Иә, баласымын ғой мен. Мысалы, менің атамның баласы, кім баласы десем, мен атам баласымын деймін. Шынында мен атам баласы боламын ба?
Жоқ, мен әкем баласымын. Неге атам баласым деймін? Өйткені ол да оның баласы ғой, мен де оның баласымын. Оның әкесінің әкесінің әкесіне де мен немін? Оның баласы болып қала беремін. Имранның отбасы деген сөз. Имран деген бірақ адам барда, одан кейін вообще оның әулетіне Имран деген ат қойылмаған болса да, бір әулеттің өзінде бір ат неше рет қайталанған әулеттер бар ғой. Дұрыс па? Бір әулетте бір ат бірнеше рет қайталанған әулеттер бар. Яғни бұл жақсы адамдар жалпы кімнің атын қойғысы келеді ұрпағына? Жақсы адамдардың. Бір жақсы адам, мысалы, Қазақстанда қанша Абай бар? Қазақстанда қанша Ахметтер бар? Көп қой мәселен. Қазақстанда қанша Абылайлар бар? Көп қой. Не үшін оларды қойғанбыз? Өйткені жақсы аталар болғаннан кейін сол аталарымызға ұқсасын деп ат қоямыз. Ал енді келдің де сен Құрандағы мына Али Имран деген, Имран деген оның әкесі емес. Иә, дұрыс, оның әкесі емес шығар. Бірақ оның да әкесінің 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 аты Имран болса, оның әкесінің аты Имран болса не проблема? Бабасының аты Имран, немересінің аты да не? Имран. Сен айтып жатқан Мәриям, иә, ол мына Имранның қызы. Бірақ ол Имранның да Мәриям деген несі бар? Қызы бар. Ол проблема нәрсе емес та. Алла субханаһу ва тааля Құран-ы Кәрімде үш жерде Мәриям анамызды Имранның қызы екендігін айтады. Үш жерде. Бірақ Мәриям деген қыз бен Имран деген әке ол тек қана ол жердегі адам ғана емес. Жалпы екі Мәриям мен Имран бар. Екі Мәриям и екі Имран бар. Бірінші Мәриям мен Имран ол Құрандағы аты аталған Имранның қызы Мәриям. Екінші Имран мен Мәриям ол Муса алейхиссаламның Харунның әкесінің аты Имран болған және олардың Мәриям деген қарындастары болған. Бұл проблема шешілді. Бұл жерде Құран шатасып жатқан жоқ, сен шатастырып жатсың. Ол жерде де Имран деген әкесі мен Мәриям деген қыз бар, бұл жерде де Имран деген Мәриям деген қыз бар. Просто екеуінің арасында ұзақ уақыт бар. Енді сен оны шатастырды екен, сен оны білмей қалдың екен деп Құранды қате деп айту ол дұрыс емес қой. Бір адам бір нәрсені қате деп түсінуі ол нәрсенің қате екендігін білдірмейді. Қашан ол нәрсе ғылыми түрде қате болып дәлелденбесе. Келесінде мен қате деп таптым. Бәрін отырып айтасың ғой, онда қате, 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 қате. Қате деу үшін не керек оған? Қате екендігі ғылыми түрде дәлелдену керек. Сол үшін де сіз айтып жатқан ол ия дұрыс. Харунның не болса Муса мен Харунның қарындастары Мәриям деген қыз болған, оның әкесінің аты Имран да болған, бірақ Құрандағы Имран мен Мәриям да бөлек әке қыз болған. Бұл да бөлек әке, ол не? Ол қыз. Барлығы бір не, бірақ үлкен әулет. Просто мына жақтағы Имран дегенді баяғы бабасының атына Имран деп қойған, мына жердегі Мәриямды баяғы мамасының атына Мәриям деп қойған. Болды. Сол ғана. Осылайша біздің осы құрметті сұрақ қоюшымызға осындай бір жауаптар бердік. Аллах Тағала осы білімімізді кемелдендірсін иншалла. Алла субхана ва тааля біліп білмей істеген қателіктерімізді, күнәларымызды кешірсін. Тағы да айтамыз. Біз өмірімізде ислам ешқашан ғылым білімнің алдында былай тұрмайды. Өйткені ислам шынайы ғылым білімге ешқашан қайшы келмейді. Қайсы ғылым білімге қайшы келеді ислам? Біреулердің солай шығар деген теорияларына қайшы келуі мүмкін. Өйткені теория деген ол не? Дәлелденбеген тұжырым, дәлелденбеген ой. Дәлелденген ойдың ешқайсына ислам ешқашан қайшы келмеген. Және ислам, ол Құран, қанша заман өткен сайын, адам дамыған сайын, ғылым білім дамыған сайын, ол жаңалығы ашылмаса, оның қателігі бар деуге еш нәрсе келмейді. Өйткені Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде бұл Құранды біз түсірдік және біз оны өзіміз сақтаймыз дейді. Сақталу бұл былайынан Құран күйінше де, тәртіп күйінше де болады, сақталу ішіндегі тұрған, қайнап тұрған білім, ғылым күйінше де болады. Аллахымыз қайырлы қылсын. Тағы да осындай сұрақтарыңыз болса біздерге айтыңыздар, иншалла шамамыз жеткенше Алланың қалауымен جواب بيروغا ريكي تسايمس وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته